Қайырлы таң, қазақ елі, таңғы хабар басталды. Таңғы хабар басталды. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Қайырлы таң, қадірлі көрермен. Тікелей эфирде таңғы хабар бағдарламасы. Бағдарлама жүргізушілері Шерхан Пірназаров. Енді дұрыс та бойынша енді. Ау, қалай дұрыс. Жай ғана Шерхан Пірназаров. Жарайды болды. Құрметті ханымдар мен мырзалар, бүгінгі сіздердің жүргізушілеріңіз Шерхан Пірназаров. Рахмет, рахмет. Енді мен дұрыс та таныстыр. Енді таныстырам бойын, енді таң азанымен бірден айтпай шығу. Таныстырсаң шығын, енді тұрсың. Таныстырайын ба? Дайынсың ба? Да. Менің сұлуда сымбатты әріптесім Оля Жан. Рахмет, рахмет. Достар, жаңа жұмыс аптасы басталды. Бүгін дүйсенбі аптаның алғашқы күні ең бір ауыр күн деп жатады. Бірақ егер дүйсенбінің таң хабармен бірге бастайтын болсаңыздар, онда күн өте көңілді өтеді. Оған кепілдік береміз. Иә, толықтай қосылам. Оля жан, бүгін сәуірдің 12-сі. Иә, әнемне дегенше сәуірдің ортасына да келіп қалдық. Иә, айтпа, сынаптай сырған уақытта тоқтау жоқ қой шіркін. Әрине, уақытты тоқтатуға шамаң бар ма? Ендеше бүгінгі эфирді толықтай қызықты өтуіне дайынсың ба? Әрине. Дайын болсаң, не істейміз? Бас! Жоқ. Дайын болсаң, не істейміз дегенде, сен бұл айтасың. Таңғы хабарды бастаймыз. А, болды. Дайынсың ба? Аға, дайын. Ендеше таңғы хабарды бастаймыз. Жігіттер! Вау! Малып жүрген ары шетелдегі Қылығын балмәлді шекірмедім Суылдаған ұшақ пен айжаның Айшыркен ай жетірмедім Айдейін қасыңа бірақ бар алмаймын Бәрі бір тіл білмеймін таба алмаймын Сағыныш қәнімен нәзіл қосым Айдеуір мен амалдаймын Тұс бір жерде Жаным жылқысындай сенде Оралсаңшы туған елге Арман туып бұсқа елге сапар шектін Саймын алаңдаймын алыс кеттім Құмысаң ана тілің аяулың Аттанама кетеме Әзіл бар сағыныш бар бәрі де бойда Өтіп жүр дайындалып келін тойға Әрғыр сені сұлтау етіп сәулем Жетелдетте қалып қойма Алып қойма Телефоны кейде-кейде Байланыс Тұс бір жерде Жаным жылқы сондай сенде Оралсаңшы туған елге Жүрхан, хүргөл! Жүй! Жүй!
Достар, не был шырхан? Айтыңыз шырхан. Рахмет. Таң хабарға енді ғана қосылған көрермендеріміз болса, таң қайырлы болсын. Қымбатты көрермен, бүгінгі эфиріміздің тақырыбы қарыз бен парыз. Біздің эфиріміз сонымен қатар дәл қазір Инстаграм желісінде таң хабардың парақшасында жүріп жатыр. Инстаграмдағы тақырып қарызды қайтару парыз ба? Сондықтан өз ойларыңызды жазыңыздар, эфирге қосылыңыздар, таң хабардың парақшасына жазылуды ұмытпаңыздар. Барлық пікірлерді асыға күтеміз, достар. Оған қоса біз ең үздік жазылған пікір үшін сыйлық береміз. Сондықтан міндетті түрде сауалнамаға қатыс. Я, қадырменді көрмендер, пікірлеріңізді жазыңыздар, ойларыңызды жазыңыздар. Елесетші, Олежан. Біздің тұрақты көрмендеріміз таң азанмен таласа, бізбен оянып, біздің таң хабар бағдарламасын көріп, ойларын жазып, сол кісілердің аты жөнін біз эфир барысында айтсақ. Қандай керемет, е? Өзің елесет, үйінде отырсың. Пікіріңді, ойыңды жаздың, и жүргізушілер сіздің, яғни сіздердің, я-я, сіздің есіміңізді біз эфир барысында айтсақ, бір марқайып қаламыз ғой. Ол әр бір адамды қуантатыны сөзсіз, Шырхан. Оған қоса, біздің хабарымызда үзбей көретін, біздің барлық сұрақтарымызға тұрақты түрде өз пікірін жазатын, өз жауабын жазатын көрермен үшін біздің ерекше сыйлығымыз бар. Ол қандай? Өзің айт, Шырхан, өзің айт. Жарайды. Мысалы, бұлай істейміз, а? Қымбатты көрермендер, ең қызықты деген пікірді біз эфир барысында оқимыз, және де керемет біздің бағдарламаның атынан тұрақты көрермендерімізге керемет сыйлық бар. Қымбат көрермен, қазір мен сыйлықты таныстырып өтем, е? Дайынсың ба? Достар, қараңыздар. Сыйлық па бұл, сыйлық? Сыйлық қой, алып кел, маған берші сыйлықты. Көрсетейікші сыйлықты. Ой, Оляжан, міне қарасаңшы. Қызықтырып жібердің, айтсаңшы енді. Әрине, міне қара. Лақтырдым. Сен білесің, адамды күттірген жаман әдет. Қымбат көрермендер, сөзің аузында. Қазір сен өзім сөйлесем. Қымбат көрермендер, ең қызықты деген пікірлеріңізді эфир барысында жазсаңыздар, біз эфирді оқимыз. Және де, міне, осындай біздің бағдарламаның атына керемет сыйлық бар. Ол сыйлықты мен айттым, менің айтып жатқан дәл қазіргі сыйлығым, ол тұрақты көрермендерге арналады. Мен енді түсіндім. Иә. Қымбат көрермендер, ең қызықты деген пікірлеріңіз болса, және де бізбен таңмен таласа оянып, біздің бағдарламаны үзбей көріп отырсаңыздар, пікірлеріңізді біздің бағдарламаға жазсаңыздар, ең керемет қонақты біз алдағы уақытта осы таң хабар бағдарламасына қонаққа шақырамыз. Міндетті түрде. Қандай тамаша, қымбатты көрермен. Сіздер біздің эфирлерімізді көресіздер, пікірлеріңізбен бөлісесіздер. Егер оны тұрақты түрде жасайтын болсаңыздар, онда біздің студиямызға қонақ ретінде келесіз. Елестетіп көріңіздер, қандай тамаша, қандай тамаша. Бәріміз бірге осы студияда отырып, әңгіме дүкен құрамыз, уақытты көңілді өткіземіз. Сондықтан міндетті түрде таңғы хабарды күн сайын көруді ұмытпаңыздар. Жарайды, біздің көрермен енді ұйқыдан жаңа ғана оянған шығар. Біз көрермендерімізді әзірше шұғыл түрде пікір жазыңыздар деп қинамай-ақ қояйық. Көрермен оянсын, есін жисын, ұйқыдан кейін ұйқысы ашылсын. Әзірше біз өз ойымызды ортаға салсақ, қарыз бен парызға байланысты. Жаңа жерде сен айтып жаттың ғой, я деп бір орында қалып кетсең. Жарайды, тақырыпты ұмытпайық. Көрмендер, сондықтан белсенді болыңыздар. Белсенділік ол бізге де, сізге де бір шабыт береді. Шырхан. Мысалы, бүгін енді қарыз бен парыз, бас сауалнама. Енді мен қалай айтам? Бұл
менің өзімнің жеке пікірім. Енді алдағы өткен бағдарламада айттым ғой, менің өзімнің ішкі жанайқайым бар деп. Бүгін енді мен ішкі жанайқайымды қоспай қояйын. Өткені бұл қарызым. Әрине, сен жан айқайларың көп сияқты. Енді бүгін яқ болады кішкене. Бүгін мен сондай әдемім ба? Енді қымбат көрермендер, бүгін таң хабар бағдарламасында қарыз бен парыз. Иә, бұл өте керемет ауқымды тақырып. Сол тақырыпты сіздермен бірге біз 3 сағат бойы осы эфир барысында талқылайтын боламыз. Және енді өзімнің ойым, Оляжан. Парыз, иә. Ең бірінші парыздан бастайын. Қазір мен қарызды айтсам, бірден ол материалдық жағынан ақшаға білем ғой мен сенің. Бірден ақша. Біз енді материалдық дүниеде өмір сүріп жатырмыз ғой шырқан. Ол оны қазір айтамын. Оны кейін өзім айтамын. Жалпы ең бірінші парыз. Парыз деген не? Сөйтсе бір кісі парыз деген қарыз деп айқайласа, иә. Жалпы енді парыз бұл қазақ халқы ең бірінші ер балаларды отбасының тірегі, жаңағы елінің қорғаны ретінде болашақ ұрпағын осылай кішкентай кезінен бастап құяғына, құлағына өсіріп, құлағына айтып, сол рухпен біздің балаларымыз өмірге келеді. Яғни қазақ болып өмірде қалыптасады. Одан кейін парыз. Жалпы енді парыздың түрлері көп. Отанға деген парыз, атанаға деген парыз, ұстазға деген парыз. Мынау енді жаңа отанға деп айтып өттім ғой. Отан бұл отбасынан басталады, өзің де білесің. Қазақ халқы біздің ата-бабаларымыз анау Еділден Атырауға дейін кең байтақ жерімізді қасыққаны қалғанша осы жерді, елді бізге аманат қылып тапсырды. Енді сол аманатқа қиянат жасамауымыз керек қой. Сол аманатты әрмен қарай өзінің бір межесіне жеткізуіміз керек. Яғни өзіміздің елімізді көзіміздің қарашығындай сақтауымыз керек. Ол парыз. Ол әрбір адамның парызы екені сөзсіз. Әрине. Сонда сен үшін парыз бен қарыз ол екі түрлі ұғым. Әрине, екі түрлі ұғым. Yeah. Мен де келсем, оның үстіне достар, мынандай мысал келтіргім келіп тұр. Мысалы, орыс халқында, орыс тілінде парыз және қарыз болып бөлінбейді. Орыс тілінде қарыз деген жалғыз ғана сөз бар. Ал қазақ халқының парыз бен қарызды екі түрлі ұғым ретінде қарауы ол бекер емес, кездейсоқ емес. Өйткені дана халық осы екеуінің арасында айырмашылық бар екенін бұрыннан-ақ білген. Қарыз ол ауыр жүк. Қарыздар адам жан тыныштығынан айырылады. Ал парыз ол адамды адам етеді. Өз парызын орындау арқылы адам рухтың биігіне көтеріледі. Менің ойым осындай. Мен сені толықтай қосылмаймын, Оляжан. Қалай қосылмайсың? Бағана парыз бен қарыз екі түрлі. Былай істейік, жарайды, сөзің аузында алдағы уақытпен талқылай жатармыз. Бізде уақыт көп. Біздің қазір тұрақты көрермендеріміз таңғы хабар бағдарламасының керемет бейне материалын көргісі келіп отыр екен, сол кісілермен біз де отырып көрейік. Бірге көрейік. Алло, тыңдап тұрмын. Алмабек Ерболатұлы, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, иә, айта беріңіз, тыңдап тұрмын. Сіздің банкте 100 мың теңге қарызыңыз бар еді, соны дереу өтеу керек. Менің банкте ешқандай қарызым жоқ, сау болыңыз. Қарызсың дейді маған, ал сіз ше, қарызыңыз бар ма, және оны қалай өтеп жүрсіз? Қарыз, қарыз емес шығар, бөліп төлеу дейді ғой қазір. Майда-майда сөздер бар. Қарызым жоқ, но банкі, алты банкіде кредит алғам, алты банкіге төлеп тұрам уақытында. Дұр қазір ақша үшін бәріне барып жатыр. Сол үшін алады, жетсе артық болса ешкім ақша алмайды ғой. Кім жақсы өмір сүргісі келмейді мына заманда. Эпидемияны бір түр деп айтуға болады, қарызға өмір сүру. Ақшадай қарыз жоқ. Біздің қарызымыз ата-анамыздың алдымызда. Мінекей. Кейбірі қарызды тек ақшалай деп көрсе, енді бірі жасаған жақсылықты да қарыз деп санайды екен. Адам болғаннан кейін өзінің бауырларынан арасында керек кезінде бірдеңе алып беріп тұрады ғой. Ата-анамның алдында қарыздарым. Қаншалықты жақсылық жасаса, мен де оларға дәл солай жақсылық жасап қайтарамын. Мама, папа, ата, апа. Менің де өмірімде маған жақсылық жасаған адамдар бар. Тізе берсең саны көп. Мен де олардың алдында өзімді қарыздармын деп санаймын. Та
Таңғы хабар бағдарламасына енді ғана қосылған көрермендеріміз, таң қайырлы болсын. Қайырлы болсын. Ойлажан, енді жаңа айтып өттік қой, қарыз ба, парыз ба деп. Жалпы қазір енді еліміз қиын қыстау кезеңді басынан өткеріп жатыр, иә? Барлығын біз білеміз. Енді бір жерге барудан қалдық сөзін шыны керек. Үйде ғана қамалып, осы карантин шараларын барынша сақтанып, онымен қоса қазір маскамыз қолымыздан түспейді. Елесеші, бұрын маска біздің жалпы енді ауырған кезде тағатын еді ғой енді. Қазір енді күні азаннан кешке дейін тағамыз. Осы маска біздің қазір бір парыз болып кетті. Парыз. Негізі карантин талаптарын орындау, карантин талаптарын сақтау ол қазіргі кезде әрбір адамның азаматтық парызы деп білеміз. Қарыз бен парыз деп отырмыз. Мінекей біздің тақырыбымызға сай келіп тұр. Оның үстіне осы шектеулердің бәрінен жалықтық, ол рас, достар. Ал жағдайдың ретке келуі, жағдайдың оңалуы ол біздің қолымызда. Сондықтан карантин талаптарын ұмытпайық, бетперде тағайық, қолымызды антисептикпен зарарсыздандырып жүрейік, мүмкіндік болып жатса сабынмен жуайық, және де денсаулыққа дұрыс күтім жасауды еш уақытта ұмытпаңыздар. Онымен қоса, Ойлажан, елестетші, қазір енді 21-ші ғасыр. Маскамыз қолымыздан түспейді. Ертең 22-ші ғасырда ұлттық бірыңғай тесті, иә? Сол кезде 21-ші ғасырдағы басты парыз десе, маска деп жазылып тұрса. Бәрі мүмкін, бәрі мүмкін, комплект. Сондықтан, қымбат көрермендер, дәл осылай алдағы уақытта 22-ші ғасырда сол күнге жетейік барлығымыз. Сол кезде ұлттық бірыңғай тесте осы маска жүрсе, иә? Ол үшін оған негізі жол бермей қояйықшы, қымбат көрермендер. Жол бермей қояйық, ертең енді бұл қазір енді маска хит айналып кетті ғой, трендке айналып кетті. Сондықтан қазірден бастап карантинді барынша сақтап, тойға барып, ағайын туысқанды аралап, жұмысымызға шығып, күнделікті өмірді күйбең тіршілікпен қайтып бастық. Масканы тек қана әдемілік үшін киіп жүретін күнге аман есен жетейік, достар. Одан кейін екпе мәселесі. Өздеріңізде білесіздер, қазіргі кезде екпе салдыру, екпе алу науқаны жүріп жатыр елімізде. Дегенмен әлі де көбіміз екпені қалай, қайда салдыруға болатынын білмейміз. Сондықтан қымбатты көрермен, келесі айтылатын ақпаратқа назар аударыңыздар. Екпе екі түрлі жерге барып салдыруға болады. Біріншіден ол емхана, өзіңіздің тіркелген мекен жайыңыз бойынша, ал екіншіден әрбір қалада екпе салдыратын арнайы орындар қарастырылған. Олар сіздің тіркелген мекен жайыңызға байланысты емес, олардың тізімін ғаламтордан іздестіріп көрсеңіздер болады. Екпеге алдын ала тіркелу қажет. Бұл адамдардың көп жиналмауын қамтамасыз ету үшін қолға алынған шара, сондықтан екпеге алдын ала жазыласыздар. Екпеге үш түрлі жолмен алдын ала жазылуға болады. Біріншіден Дамумед ұялы қосымшасы арқылы қосымшаны ұялы телефоныңызға орнатасыз. Одан кейін учаскілік, яғни бөлімшелік дәрігерге жазыласыз. Жазылып жатқаныңыздың мақсаты коронавирусқа қарсы екпе салдыру екендігін атап көрсетесіз. Екінші жолы ол емханаға хабарласу арқылы, және де үшінші жолы ЕГОФ арқылы. Осылайша екпеге жазылғаннан кейін сізге екпе алатын күніңіз және уақытыңыз көрсетілген SMS келіп түседі. Егер сізде суық тию, не болмаса тұмау белгілер болса, екпе салдыруға болмайтынын ескертеміз. Жалпы иммунитет екпеден кейін толық 32-56 күнде қалыптасады. Мінекей пайдалы ақпарат, біле жүріңіздер. Тамаша. Сен де біле жүр. Ойлажан, мен саған қарап қазір ұйып кетіппін. Солай ма? Сонда бақыттан басым айналып, өткен кеткенді ұмытып. Ой, сенде арман жоқ, қышырған. Әрине, менде арман жоқ, Ойлажан. Өйткені сен менің қасымда отырсың, мен өзімнің қасымда отырмын. Жарайды. Мен сенің қасымда отырмын, а? Сен менің қасымда отырсың, мен өзімнің қасымда отырмын. Жарайды, әрмен қарай жалғастырайық. Енді қарыз бен парыз деп отырмыз. Қарыз негізі шынымен де ауыр жүк, ауыр жүк. Мен мысалы біреуге қарыздар болсам, күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан айырыламын. Қарыз ол мойынға тағылған қыл арқан сияқты мен үшін. Қарыздар болып жүрген ұнамайды. Жалпы ешкімге ұнамайтын шығар. Енді қарыз мен үшін ол көбінесе ақшамен байланысты нәрсе. Неге бірден ақшамен? Біздің ата-анамыз қайда қалады? Ата-ана, ұстаз, отан, оның барлығы парыз. Парыз емес, ол қарыз. Өткені қара, ата-ана, ең бірінші ата-ана, иә? Ата-анаң сені бағып, қағады, осы өмірге алып келеді, жоғары оқу орнына түсіреді, қанаттандырады.
Үлкен жолға себепші болады. Ол рас қой, бірақ мен сені түсінбеймін, Шерхан. Сен біресе былай дейсің, біресе былай дейсің. Осыған дейін сен қарыз бен парыз екі түрді нәрсе екенін айттың. Енді қарыз бен парыздың ұқсастығынан гөрі қайшылығы көп деп айтып жатырсың. Сонда қалай? Оляжан, алда уақытта былай істейік. Мен сөйлесем, менің әрбір сөзімді жазып ал. Өзің керек болады. Негізі енді рас қой, ата-ананың алдында үлкен енді қарызымыз бар, ұстазға деген қарыздарымыз бар. Ұстаздарымыз бізді 11 жыл бойы оқытады. Иә, бірақ оқытады, қарыз, олардың үмітін ақтау, олардың сенімін ақтау, оларға көмектесу, ол біздің парызымыз, ол қарыз емес. Қарыз, қара, сен қарызды ақшалай жағынан неғыма, қарама. Бұл қарыз ұстаздарымызға бізді мысалы алып қарайық. Ұстазымыз бізді тәрбиеледі. Иә, үлкен жолға себепші болды. Иә, биік белестерді бағындырдық. Енді әрине, ата-анамыздың, ұстаздарымыздың арқасында ғой. Мысалы, мен ауылдан шықтым, қалаға оқуға түстім, иә? Қаншама әулет, қаншама туған-туысқандарым маған үміт артып отырады. Осы біздің әулеттен шыққан, міне осындай Шерхан деген бала қазір елдің алдында қызмет жасап жүр. Ол үшін енді ұстаздарымыз үшін ата-анамыздың алдында үлкен бір мәртебе ғой негізі. Ту, мен ой шатасып кетті Шерхан. Біресе былай дейсің, біресе былай, қымбатты көрермен. Сіздер қалай ойлайсыздар? Қарыз бен парыз ұқсайды ма, ұқсамайды ма? Ұқсаса қай жағынан ұқсайды? Одан кейін ақшаны айтатын болсақ, ақшаны қайтару парыз ба? Айтыңыздаршы. Қымбат көрермендер, осы сұраққа жауап беріңіздерші. Менің ойым осылай. Біздің ойымыз осындай. Оляныкі басқаша. Менікі басқаша. Осы жайлы сұрақтарыңыз болса, біздің эфирге хабарласып, ойларыңызды білдірсеңіздер, біз қуанатын едік. Хабарласуға болады, қоңырау шалуға болады біздің студиямызда. Одан кейін, иә, тікелей эфир, достар, Инстаграмда таң хабардың парақшасында жүріп жатқан. Бізге хабарласудың үшінші жолы ол WhatsApp. Бірақ WhatsApp-қа қымбатты көрермен қоңырау шалмаңыздар, өйткені біз жауап бере алмаймыз. Одан кейін дыбыс хаттарын жібермеңіздер. Тек қана теріп-теріп хаттарыңызды осылай жолдаңыздар. Біз сіздердің хаттарыңызды күтудеміз. Шерхан, маған мінекей WhatsApp-қа, таң хабардың WhatsApp-ына хат келді. Не деп келді? Тақырыпқа байланысты. Қымбатты көрермен, Өскемен қаласы Тарғын ауылынан сәлем дейді. Сәлем Өскемен қаласына, Тарғын ауылына. Қарыз бен парызды шаттастырмаңыздар. Парыз ол мұсылман адам орындайтын 5 парыз. Ал қарыз ата-анаға, отанға тағы басқа деген сияқты ғой. Керемет. Мүмкін сіздікі де дұрыс. Дұрыс әрине. Дұрыс. Бірақ әркім... Мұсылманның 5 парызы болады. Әркімнің ойы әртүрлі ғой, әркімнің ойы әртүрлі. Мен үшін қарыз бен парыз, мен енді бағана түсіндіріп айттым. Парыз ол басқа нәрсе. Ол ата-анамыздың алдындағы парыз, ұстазымыздың алдындағы парыз, отанымыздың алдындағы парыз. Ал қарыз ол материалдық нәрсе, материалдық дүние, ол әрдайым ауыр жүк. Мысалы, Оля, қара. Иә. Yeah. Қазбек би бабамыз былай айтқан. Алтын үйің отан қымбат, туып өскен елің қымбат, кіндік кесіп кір жуған жерің қымбат дейді. Міне. Ол рас қой, енді рас. Барлығы бізге парыз, бұл байтақ елімізді қорғап қалу біздің басты міндетіміз. Мысалы, қазіргі енді көп жастарымыз отан алдында өзінің азаматтық борышын өтейді. Енді көп жастарымыз енді көпке топырақ шашпай қояйын. Жалпы енді 50-50 деп алайын, иә. Біздің басты мақсатымыз әскерге барғанда бірінші әскери билет алу. Иә. Yeah. Негізі ол дұрыс емес. Біз отан алдындағы өзіміздің азаматтық борышымызды орындауға барамыз. Міне, біздің мақсатымыз сол болса, менімше барлығы жақсы болады. Иә, қымбатты достар, енді әркімнің өз ойы бар. Біз сіздердің хаттарыңызды күтудеміз. Инстаграм желісіне бізге хаттар жазылып үлгерген сияқты. Қысқаша ғана шолу жасайық, одан кейін хабарымызды ары қарай жалғастыратын боламыз. Міне, былай жазыпты. Шынар ханым, қайырлы таң. Қазақ елі, Шынар ханым, өзіңізге де қайырлы таң. Әрмен қарай жалғастырамыз. Сема Джен Вы жазыпты. Қарыз көбінесе достық арасында болмаған жөн. Ақша үшін көріспей, ұрсып қалуы мүмкін. Бірақ сынақтың бір түрі сияқты, сонда да қарыз бермеуден алудан алыс болған жөн деп жазыпты. Мен келсем, оның үстіне мынандай қызықты ақпаратпен бөлісейінші, қарызға байланысты. Ақшаны қарызға беру туралы, қарызға алу туралы ерсіз,
қарызға ақшаны беретін болсаңыз, сол ақшаның қадыр кетіп қалады. Яғни, сол ақша сізге қайтып келгеннің өзінде, сіз оны түрлі ұсақ түйектерге болмашы дүниелерге жұмсайсыз да, ол ақша болды не, болмады не, қайтты не, қайтпады не, сезбейде қаласыз. Негізі, Олежан? Осындай бір нәрсе бар ақша туралы. Адам баласы қиналып тұрса. Кез келген досынан болсын, ағайын туысқаннан болсын, мысалы, қиналып тұрса, қарызға сұраса, яғни қарызға ақша сұраса, меніңше көмектесу керек. Көмектесу керек, иә. Бағана біздің бір оқырманымыз, ол достық ара қатынасты, қарым қатынасты бұзуы мүмкін деп жазып жіберіпті. Менің ойымша, егер ол достық қарым қатынасты бұзатын болса, демек ол шынайы достық болмады. Өйткені шынайы достар әрдайым қарызға алынған ақшаны қайтарып жүреді. Мен сенімен келіспеймін. Бұл достық енді ақшадан тұрады дегенге сенбеймін енді. Нағыз дос? Келісетін күн бар ма осы өмірде? Сенің менімен келісетін күнің бар ма? Жоқ. Өйткені мен ер азаматпын. Қазір, міне, Олежан, сөзің аузында, алдағы уақытта мен сенімен осы эфирде отырып, осы тақырыпты талқылайтын боламыз. Қазір біздің тұрақты көрермендеріміз керемет бір сюжетке назар аударса, иә? Тамаша. Қайырлы таң, құрметті көрермен, бүгін біз Алматы қаласынан 16 шақырым жерде орналасқан Әйте ауылындамыз. Бүгінгі кейіпкеріміз Айымгүл Ережепова 70 жастан асқан, көлік тізгіндеп, жолаушы тасып, қызмет етеді. Бүгінгі апамызбен сұхбатты ары қаратай сіздермен бірге жалғастырамыз. Қайырлы таң, апа, сәлеметсіз бе? Рахмет, рахмет. Көңіл күйіңіз, денсаулығыңыз қалай? Шүкір Аллаға. Көлік тізгіндеп, жолаушы тасиды екенсіз. Иә. Қанша жыл болды? 6 жыл болды. Сізбен бірге көлік тізгіндеп, сізбен бірге жүріп, жолаушы тассам бола ма? Болады, рұқсат. Аха, отырайық. Балдарыма жөндетемін, туған туысқаным бар, соны шақырамын, солар жөндеп береді. Май құйу, су құйу болса, оны өзім істеймін. Өзіңіз ауыстыра бересіз. Өзім ауыстыра беремін. Жүре беріңіз. Ал егер дөңгелегі бір жолда қалдырып қойса, дөңгелегі жарылып кетсе, онда қалай болады? Онда... Дөңгелегі ауыстыра аласыз? Дөңгелекті ауыстырып, астына дамкраттарын бәрін қойып, дайындап, ашынмаған жағдайда, мұна қаллеге шақырам біреуін, келет, істеп береді. Олай жолаушы ала берейік. Өзіңіз жөндей бересіз, дамкраттан өзіңіз көтересіз? Иә, өзім көтерем. Ашылмай күшім жетпей бара жатса, онда бірге істеген адамдар шақырам мына жерден, телефоннан. Айымгүл әжей жолай кезіккен жолаушыларды көлігіне мінгізіп алды. Таңертеңгі 10-нан бастап кешкі 6-ға дейін күнделікті жолаушы тасымалдайды. Апамыздың алғашқы тапқан бір күндік табысы 1000 теңге болыпты. Ол 2 ай көлік жүргізу курсынан өткен. Осы уақытқа дейін жол ережесін бұзып көргенім жоқ дейді. Қалаға шығасыз ба қаскелеңге қарай? Қаскелеңге өзімнің шаруам болсам шығам, адам алып бармайым. Потому что қаскелеңде машин көп, машиндардан қорқамын. Әйте ауылында 36 көше бар. Жол ақысы ауыл ішінде 50 теңгеден 100 теңге арасында, ал үйге дейін 150 теңге тұрады. Әйте ауылының тұрғынымын. Айымгүл апаны барлығы таниды, көлікті сақ жүргізеді, таза ұстайды. Мен өзім бірнеше мәрте отырғанмын. Айымгүл әже әріптестерінің арасында да беделді. Әйте ауылындағы жалғыз әйел жүргізушісі болған соң, оны ерлер қауымы ерекше құрметтей. Мұндағы жүргізушілер жолаушыны кезекпен тасымалдайды. Шырхан, Шырхан, мен бағана сюжетті қарап отырып, сондай бір ерекше әсер алдым. Қарашы, 74 жасында болса да, рөлге отырып, өзін емін-еркін сезінеді. Қандай күшті, е? Оның үстіне көлік айдауды өзінің табыс көзіне айналдыра білді. Мен мысал, мен не үшін қызығып отырмын, не үшін ерекше әсер алып отырмын, өйткен мен өзім көлік айдай алмайым. Дұрыс, айдамағаның жақсы. Неге? Айдағым келеді ғой, енді қорқам. Айдағың келеді, енді сен көлік айдағың келсе, яғни мен көлік алып беруге саған міндетті болам ғой. Я,
Яғни ол да менің бір парызым ғой. Сен парызын, я? Парызым. Бірақ енді... Алып бересің, алып бересің. Бірақ мен саған алып берім деп тұрған жоқ. Неге? Саған ерте әлі кішкентайсың. Көші шырған, алып берші мүмін көлікті. Енді қайтасың ол көлікті? Айдаймын. Ойлажан, саған ерте. Қайда ерте? Саған болмай. Қазір карантин. Оның үстіне кеше ғана міне... Карантин? Не, көрді ма? Карантин. Мен қоғамдық көлікпен жүрмін. Жақсы емес пе қайта? Қоғамдық көлікпен жүріп, адамдармен кішкене етене жақын болып, сол кісілермен тығыз байланыста болып... Көлік алшы маған, көлік алшы. Мен негізі білесің ба, не үшін көлікті айдамадым осыған дейін. Өйткені әкем бала күнімнен соны мыйыма құйған. Қыздарға рөлге отыруға болмайды, ол қауіпті, жол апатына түсіп қаласың, сосын жарақат аласың, көлікті айдама, саған керек емес. Сол әбден сыңып қалды ғой. Дұрыс қой сіңгені. Сосын айдамайым. Не, саған деген... Жаңа апа туралы сюжетті көріп, қызығып қалдым. Айдағым келіп кетті. Алшы, алшы маған көлікті. Негізі қымбат көрермендер, сықала ойлайсыз негізі? Оляға көлік айдаған жақсы ма негізі? Жарайды, ол көрерменнің ойлайтын нәрсесі онсыз да жетеді. Меніңше, қарыз бен парыз бүгінгі тақырып достар. Көлікті тізгіндеу деген меніңше ол қыз балаға... Жарайды, сосын сөйлесем, сосын мен көндірем, мен көндірем. Достар, қарыз бен парыз біздің бүгінгі тақырыбымыз, біздің WhatsApp-ымызға хаттар көптеп түсуде. Мінекі Әпсаттар Мейрамбек Шымкент қаласынан былай деп жазыпты. Қарызды беру міндет, маңызды емес, материалдық па, басқалай ма? Яғни материалдық болса да, басқа бір қарыз болса да, міндетті түрде оны қайтару керек. Келсем, бірақ статистика бойынша, Шырхан, білесің ба, адамдардың 50% қарыздарын қайтармайды екен. Сұмдық е? Енді оны жайғына енді қайтармайды деп айта салу меніңше қате. Енді адамның енді кім білет, қиналып жүрген шығар, мысал белгіленген уақытта қайтарам деп енді ақшасы болмай, қазір енді карантинге байланысты еліміздің біраз жері жабық қой негізінен. Жабық, я, ол түсінікті. Бірақ кейбір адамдар болады, қарызын қайтара алмай, сол адамдарға ескертпейді, қашып жүреді, қоңырау шалса жауап бермейді, WhatsApp-қа жазса оқымағандай болады. Адамды ескерту керек қой. Қазір қарызды қайтаратын мүмкіндік болмай жатыр менде, біраздан кейін қайтарамын, кешірім сұраймын деп. Адам біз ғой бәрі, бәрі мүмкін бұл өмірде. Сондықтан білмеймін енді. Негізі Оляжан бар ғой, енді мен түсінем, қарызды алды, осындай күні қайтарамын деп. Кім біледі енді, мүмкін жол болмай жүрген шығар, енді оған да бір түсіністік керек қой кішкене. Қарызын қайтарып енді қашып жүр десе, ода кішкене намыс бар ер жігіт. Адам ескерту керек, ескерту керек. Қазір қайтара алмайым, біраздан кейін қайтарам деп ескерту керек. Сонда түсіністікпен қарайды бәрі әрине. Тағы бір хат. Тағы бір хат. Сәлем, таңғы хабар ұжымы, қарыз бен парыз ол бір мағына екі ұғым. Қарыз бен парызды шатастырып алмау керек. Қарызды материалдық тұрғыдан қарастырсақ, ол парызды рухани, ал парызды руханият ретінде көру керек. Парызды парыз деп арқалау керек. Парызды ұмытып, сыйластықтан еде қалмау керек. Қадіріңді білгің келсе, қарыз сұра деп бекер айтылмаған, сол себепті де парызды да, қарызды да тең дәрежеде ұстап жүру керек. Есен, Алматы қаласы. Қандай тамаша пікір, иә? Тамаша. Қадірмет көрмендер, осыған байланысты сұрақтарыңыз болса, ойларыңыз болса, біздің эфирге жазыңыздар. Жазыңыздар, біз сіздердің есімдеріңізді эфир барысында оқитын боламыз, керемет емес пе? Инстаграмға хаттар жазылып жатыр. Жазылып жата берсін деп. Оқиық, оқиықшы. Инстаграмды жазылып жатса бейді. Сонда бір тартымды тақырып болып тұрда. Одан кейін, жазылып жатырды ғой, жазылып жатты ғой. Екпетінен жазылып жатса. Қойшы. Сен көлікті ойлан. Мен ояуым, мен ұрма. Көлікті ойлан. Көлікті ойланғанда несі бар? Мен... Ой, жарайды, көлік болмаса, көлік болмаса, ең болмаса, 101 гүлді қашан бересің маған? Ең бірінші... Сен маған 101 гүлді қарызсың. Оля жантын. 101 гүл сыйлау, сен парызың. Қалай парызың? Парызың ғой енді. Міне, сен маған қарызсың, мен бадам үстім қайда менің. Біздің тұрақты көрмендеріміздің алдында өткен жолы бағдарламада сен маған уәде бергенсің. Эфир барысында саған бадам үстін әкеліп берем деп. Ма жерде куәміз бәріміз. Куәміз ғой, бәріміз. Жарайды, жарайды. Куәміне куә көрдім мен. Серегаға куәсіз ба? Серега құда. Маша, көрдің, орғанда қаншама әңгіме айтпаса. Жарайды, қат оқыңызшы, қат оқыңызшы. Барабанда орғанда бар ғой, кәдімгі монологтар кетсе. Сол монологтар түсініп отырсың, ұшып жүрсің. Жарайды, әрмен қарай жалғастырайық, қымбат көрермендер. Инстаграм әлеуметтік желісіне кішкене назар аударайық. Мысалы, қайырлы таң, қайырлы таң, таңғы хабар, таң қалдыра берсін дейді. Әрине, әрине. Тұрсамыз, қолымыздан келгенше. Міне, Шынар жазыпты, қарыз күліп барып, жылап қайтады дейді. Иә.
Мен бе? Күшті, негізе. Жақсы айтылған. Несен айтып тұрға, бұлай алып қарағанда, е? Қарызды, саған қарыз береді. Алған кезде қуанып жүресің, ақша көп. Шат-шатман, бүкіл ағайын туысқанын басын біріктіріп, той жасап. Төбен көкке жетеді ол кезде, е? Содан кейін сосын енді қарыз беретін кезде, ана қарыз көңілге жылап келіп, одан кейін сол қарыз көңілге жылап келеді деп айттым ғой. Ауруханаға түсіп қалып, комада шай жатса. Комада шай жатса. Сақтасын осындайдан, Жарқан. Сақтасын осындайдан. Әрине, қайтарғың келмейді, қайтарғың келмейді. Ақшаңда аясын. Бірақ қарызды қайтарып болғаннан кейін, сол қарыздан құтылғаннан кейін, қандай жақсы болып қаласың? Әрине. Міне, саят жазыпты, Олежан. Оля, 101 күлді күтуден, 101 гүлді күтуден шаршаған шығар. Шаршадым, шаршадым. Мен қайта Оля жаны шаршайды ғой, мен сол шаршағына шабыт аламын. Есен Темір бауырымыз жаңыз, арнаға жалғастырайын. Біресе шаршағаннан шабыт аласың, қандай адамсың? Одан да маған 101 гүл сыйлап шабыт алмайсың ба? Мен көңілді боламын. Мен бүкіл оның үзімсе. Әрмен қара жалғастырайын, қадырменді көрімендер, біздің Есен Темір бауырымыз эфирге жазыпты. Сол кезде қарыз боп едім, енді соны қайтаруды парыз деп ойлап жүрмін. Ол таксистің аты Мұхтар. Мұхтар аға, мені кешіріңізші дейді. Я, Мұхтар аға. Осылай кешірім сұрап, қарыз қайтаратындар да бар. Мұхтар аға, өтініш сізден бар ғой. Біздің эфирімізді көріп отырсаңыз, я, Мұхтар аға, сіз көріп отырсаңыз, Есен Темір бауырымызды кешіріңізші. Міне, негіз бар ғой, бұл сұрақтың жоғары жағында керемет негізі ойын білдіргені, Есен Темір, мен соны кішкене шолып өтейін. Таксистке мен де қарызбын. 2-3 жыл бұрын қалада жүріп, такси ұстап едім, діттеген жеріме жетіп, таксисті лақтырып кеттім дейді. Сол жүрек. Жо-жо-жо-жо, Мұхтар аға кешірмегіз дейді. Енді қалайтысын болады, Мұхтар аға, енді біздің эфирімізді көріп отырсаңыз, я, Мұхтар аға, сіздің кезінде болған шығар. Есен Темір бауырымыз сізді аяғасын лақтырған екен, бірақ та бір кішкене түсіністікпен қарасаңыз, менімше кешіргеніңіз жөн деп есептеймін. Бізге, я. Қаншама жыл өтті, қаншама күн өтті, қаншама ай өтті, сондықтан Мұхтар ағаның Есен Темірге ренжейтін жөні жоқ. Не де болса, әркім өзіне тиісті орайын бәрі-бір алады. Мысал қараш, Мұхтар ағамыз жеткізіп тастады. Ол кісі сауап алды ғой. Қандай сауап? Сауап, я, я. Дұрыс қой. Зато... Біздің WhatsApp-ымызға хаттар көптеп келіп түсуде. Достар, оқуға рұқсат етіңіздер. Парыз дегенде ойға бірден мұсылманның 5 парызы түседі. Қарыз дегенде қазір ойға бірден ақша түсетін жағдайға жеттік. Ал сен маған айтып отырсың, ақшаны ғана ойлайсың, ақшаны ғана ойлайсың деп. Бұл жерде менің ойымда мәселе емес қой, мәселе басқа да. Біз қазір осындай дүниеде өмір сүріп жатырмыз. Қарыз деп ата-анаға, ұстаз, тренерге деп түсінемін. Өте орынды. Екеуімізді де қолдады осы оқырманымыз, көрерменіміз. Тағы бір хат, ау. Ойлаған шығар, біздің көрермендеріміз осы өмірі, Оля мен Шерхан енді эфир барысында осыларға не жетпейді деп. Сондықтан екеуіміздің көңілімізге қарап, сенің ойыңды құптап, менің ойымды құптап, құптап эфирде өзін керемет сезіп отырған шығар. Тағы бір хат, сәлеметсіздер ме, қайырлы таң, қайырлы таң. Мен сіздердің бағдарлама бірінші басталған күннен бастап көремін. Өте жақсы ойлап тауыпсыздар. Ақшалай, не болмаса, бір бағалы дүниелерді қарызға алғанда оны қайтару парыз. Себебі ол арғы дүниеде сұралады. Ал жеке өзімде қаржылай қарызым жоқ. Ата-анамыздың алдында барлығымызда қарыздарымыз. Ол қарызды өтеу біздің борышымыз. Шамамыз келгенше қайтаруға тырысамыз, бірақ мүмкін емес шығар, ол өз ойым. Ақнұр Кентау қаласынан осындай пікір білдіріпті. Иә, Оляжан. Иә. Мен сенен шаршадым. Қалай шаршадым? Кәдімгі шаршадым. Болды. Ол менен қалай шаршанға болады? Өйткені мен таңғы асты үйде ішуден шаршадым. Мен үйде ішкім келмейді. Қайда ішкім келеді? Менің жаным тыныштықты, менің жаным табиғатты қалайды. Оляжан. Қайда ішкім келеді сонда? Сен мені түсінсең, сен бақытқа кенелесің. Сонда айтпақ ойың қандай? Менің айтпақ ойым бүгіннен бастап таңғы асты ас үйде ішпей қояйықшы, өтініш. Қайда ішеміз сонда? Табиғат аясында ішейікші. Сөйтеміз ба? Негізі болады жақсы. Екеумізге негіз бар ғой, жан тыныштығы. Күн жылға бастады, көктем, ау. Жан тыныштығы жетіспейді екеумізге. Елесетші, Алатаудың баурайында, қаншама шырша, Алматының
үстінен қарап отырмыз, таңғы асымызды ішіп, мен саған 101 күлді сыйлап, сен маған бадам үстін дайындап, екеміз бақта. Мына жігіттің қиялда шек жоқ. Кеңеліп, шат-шатман болып, иә? Шек жоқ. Жарайды, енді қиялдай бер. Ол қиял, ол арман сияқты ғой. Армансыз адам қанатсыз құспен тең. Енді арман тегін ғой енді. Иә, иә. Сөзің шыны керек, мен біздің тұрақты көрермендерімізбен бірге отырып, эфир барысында таңғасы ішкім келіп отыр. Дәл қазір енді табиғат аясына шығып таңғасы ішейік. Кеттік, қадірменді көрермен, бізбен бірге болыңыздар. Біз Оля екеуміз таңғы асымызды табиғат аясында ішеміз. Ас болсын. Кеттік па? Ширата, тоят көңіл, жаныңды жадырата, осы екеуінде сіз әрдайым таң хабардан табасыздар. Шырхан, Шырхан, қарсы демекші, мен не үшін эфирдің басында соны ойламаппын. Сен мен қарзымды қашыңа кетарасың? Қандай қарзды? Сен қарзға ақша алдың ғой, бір-екі күнде қайтарам деп. Айналайын мен саған қарз емес пе, өйтіп маған бәлең жаппа? Сен алдың ғой Шырхан, бір-екі күнде қайтарам деп, бір-екі күн өтті ғой, қайда сол ақша? Алдым? Ол өзімнің қарызымды алдым ғой менде. Мен. Қалай сен өзіңнің қарызыңды аласың? Мен саған қарыз болмадым ғой. Сен менен қарыз сұрап алдың. Қарыз болмадым. Қарызға ақша алдың. Оляжа, мен сенен қарыз қалдым, е? Алдың. Алдым. Бірақ мен өзімнің қарызымды алдым ғой. Қалай сен өзіңнің қарызыңды аласың? Сен маған қарыз болдың ғой? Мен болмадым ғой саған қарыз. Енді, Оляжан, қараш. Мысалы, мен сенен қарызға ақша сұрадым, е? Yeah. Мен қиналып тұрдым. Қиналып тұрдың. Қиналып тұрған адамға енді көмектесуің керек қой. Көмектесу ол парыз ғой. Дұрыс па? Парыз ғой. Парыз. Міне парыз. Сен парызыңды орындадың, мен өз қарызымды алдым. Болды. Не деп кеттің сен Шырхан? Енді рас қой, Оляжан, мен саған. Мен түсінбедім. Оляжан, мен саған қарыз емеспін деймін. Қарыз емеспін, саған қарызым жоқ. Сен енді алдың ғой ақшаны қайтарам деп. Алдым, қараш енді, мен сенен сұрадым ғой. Оляжан, маған қарызға ақша берші деп. Сұрадың ба? Сұрадым. Сұрадың, сұрадың, алдың. Алдым. Бір-екі күнде қайтарамын дедің. Қайтарам деген жоқпын саған, Оляжан. Бәлең жаппа маған олай. Қайтарамын дедің ғой сен. Мен қайтарамын дедің. Оляжан, тыңдашы. Қарызды қайтарамын. Мысалы, мен қиналып тұрдым ғой, сенен сұрадым қарызға ақша. Дұрыс па? Сұрадым. Енді қиналып тұрған адамға енді көмектесу міндетің, яғни парызың ғой. Парызың ғой. Шырхан, сен мен ойымды шатастырдың. Қымбатты көрермен. Қымбатты көрермен. Айтыңыздаршы, ойларыңыз не болып кетті? Ой, мені қолдайды ғой. Жоқ, Шырхан, Шырхан, қарай, сен мысалы банкке барған кезде, банктен қарызға ақшаны алған кезде, маған көмектесу сендердің азаматтық парыздарын, сондықтан маған ақшаны жай беріңдер, мен қайтармайын деп айтпайсың ғой. Енді Оляжан барып енді. Банкке ақшаны жай қайтарып қана қоймай, үстінен пайыз қосып төлеп қайтарасың. Енді ол дұрыс қой, бірақ енді мен банкке бармаймын ғой, банктегі қызметкерлер танымаймын ғой мен деген. Танысам бір сәрі, мен танымаймын ғой. Сонда танысты осылай алдауға болады дейсің ба? Мен алдап тұрған жоқпын ғой. Мен сені қиналып тұрғанда, мен сені ақша сұрадым. Қиналып тұрған адамға көмектесу бұл парызың. Яғни көмектесу міндеттісің. Мен өз қарызымды алдым, сондықтан мен саған қарыз емеспін. Қымбат көрермендер, сіздер қалай ойлайсыздар өзі? Мен Оляға негізі қарыз емеспін ғой. Енді қиналып тұрған адамға көмектесу енді парыз ғой енді. Дұрыс па? Қойшы, хаттарды оқиықшы. WhatsApp-ымызға біздің көрермен хаттарды жазып жатыр, жолдап жатыр. Рахмет сол үшін сіздерге қымбатты көрермен. Мынандай пікірлер Едіге Алматы қаласынан былай деп жазып жіберді. Ассалаумағалейкум, таңғы хабар, сіздерді әрдайым көріп отырамыз. Рахмет. Қиналып қарыз сұрап тұрған жақындарына қарыз беріп көмектесіп тұрған жақсы ғой. Көрдің ғой, көрдің, ол парыз. Одан кейін қазақы ұлттық құндылықтарды, салт дәстүрлерді кейінгі ұрпаққа жеткізу, тәрбиелеу тағы басқа парызға жатады. Мінекей, парыз десе тек дін жолын ойлайтындар аз емес. Осында ескерсеңіздер, таңғы хабар, көңілді көтеретін бағдарлама жасай беріңіздер. Сәлемін жолдап жатыр. Рахмет сізге. Көп рахмет. Қазір. Уф. Оляжан. Ау. Рахмет жазып жатқан хаттарымызға. Неке оқырмандарымыздың хаттарын оқып, мен кішкене көңілім көтеріліп қалды. Әйтпесе сен қарызды қайтармайсың, көңіл күйді түсіресің. Оляжан, мен көңіл күйім бұзбаш. Қазір біздің эфирге атақты биші қонағымыз келіп отыр. Биші. Биші ма? Әрине, камера былай істеймін, қара. Оляжан, лақтырамын ғой. Сөзіме қонақ шақырамын, жақсы ма? Сен күтіп ал. Келістік пе?
85 карат дайынсыздар ма? Қазір мен бұлай істейміз. Бүгін бізде өзгеше, барлығы өзгеше болсын. Бүгін біздің эфирде атақты биші. Биш ма? Атақты сыншы. Сыншы ма? Атақты адам, атақты тұлға. Кім? Кім? Ба-ба-ба. Ба-ба-ба? Ба-ба-ба. Ба-ба-ба? Я кезінде хит болды, та-та-та, енді ба-ба-ба. Шақырайықшы. Шақырамыз, дайынсыз ма? Шақырайық, дайынсыз. Өзгеше болсын, Оляжан, өзгеше болсын. Барлығы өзгеше болсын. Қара. А мен не істейім? Ұстайым ба? Құшақта. Болды, болды, болды. Біз дайынбыз, 85 карат дайын. Дайын болсаңдар, бастаймыз. Лақтырам. Болтан хабар. Негізі, бимен. Тоқта. Не болды? Тағы біреу қалқапты ғой. Қош келдіңіздер. Опа, хоп. Сонда бұл не мағына білдіреді? Маған үйретіңізші. Точка қойып отырмын ғой. А, точкасын қойып отырсыз ба? Маған үйретіңізші. Мен білмеймін. Қалай қойып отырсыз? Сол қолды көтересің. Оң қолды былай. Мен үйренемін. Сен ұста. Вдох, выдох, не пуха, не пера. Ой, тамаша. Бұл эфирге қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Келіңіздер, түрлетіңіздер. Қайда мында? Диванға, диванға, диванға жайғас. Ең ыңғайлы жер ол диван. Ерік өзіңізде. Қай жерге отырғыңыз келеді? Уф. Міне. Ба-ба-ба. Баба. Баба. Баба деген не мағына береміз? Баба деген қалай түсінеміз бабаны? Баба деген... Баба, баба. Мен Бекош Бағдаулет. Мен ойлаймын жам. Баба. Бірден айтатын шығар. Негізі ұлыңыз өзіңіз дейін айнымайды екен. Негізі ұқсамайды, Оляжан, былай істейікші. Ұқсайды ғой, қарашы. Оляжан, қара. Таң азанмен бізбен эфирге келдіңіздер, керемет сұхбат өрбітеміз қазір. Жалпы таң азанмен сіздің жаныңыз нені қалайды өзі? Мен жаным ба? Жалпы адам баласы көп нәрсені қалайды ғой. Мысалы бір таңертең тұрған ояна салысымен бір кофені қалайды. Дұрыс па? Біреу мен де таңын кофеден басталады. Біреу кофені қалайды, біреу будильник дер кезінде шырылдаса екен деп қалайды, батарейкім отырып қалмаса екен деп қалайды, ертеректе жұмысқа барсам деп қалайды. Қалайды демекші, мен бір тамаша бір әзілмен бастап берейін. Менің жалпы жаным ертеңмен тұруды қалайды. Сосын ертең тұрғаннан кейін бір көңілденіп, көңіл көтеріп, азды көпті айтып, қолдан келгенше да. Сөйтіп енді қолымнан келгенше бір жаным қалап тұр, енді бір көңілдерін көтеріп жүру да енді. Енді қаншалықты күлесіздер енді білмеймін. Енді жалпы бір көкеміз бар екен, өзі құрылыста жұмыс істейді. Жаңа көңілі бастаған жоқпын. Біраздан күлкі таусылып қалды емес пе? Жүрегім тоқтап қала жаздады ғой. Иә. Мына күлкіні қайын тобы алсын, маған ресепім жазып берші деп. Мен кеше бар ғой, Абай көшесімен келе жатам. Иә. Тоңазытқыш ашам, ішінде су толып тұр. Иә. Кранның бетін жаптым. Тоңазытқыш жаптым. Сөйтіп есікті қағады ғой. Ей, есікті аш дейді. Ішінде қарасам, шампуньмен шашын жуып отқан Жандос деген біздің ағамыз. Ей, Жандос, бойың ішінде қалай жүрсің деймін. Ей, қалай жүргенде қалай, кеше рингке шыққам. Сонымен ұрды, оятты дейді, бір, екі, үш, рингтен тұра алмай жатырмын. Ат тұрсам, сабақтан кешігіп қалып. Күлші, күлейікші, күлші. Ей, Шерханды көңілін көтеріп тоқты. Шерханның қасында жүріп, енді бәріміз өтіріп. Менің әңгімемді қайда жіберіп жүрдің. Сонымен айтыңызшы, сонымен жаныңыз енді қалай өзі? Мен қалайтын айтып тастады, мен бір көкемнің не қалайтын айтып берейін мен. Бір көкемізде бір жұмыс құрылыста жұмыс істейді екен де ойла. Шерхан, тыңдап тұрсың ба? Тыңдап тұр. Ол тыңдамайды ешқашан. Сонымен жаңағы бір заказ алған, сонымен енді бірінші авансын сұрап алады да, жарты ақшасын алып алады да, ресторанға бар бір жақсылап жұмысының алдында бір тамақ таңдайыншы деп жаны соны қалайды ғой. Сөйтеді де официант келеді де жаңағы даяшы қыз. Заказ, меню берді, нені қалайсыз дейді ғой енді, құрылысшы көкеміз.
кірпіш қалайым деп айтады. Өтірік күлкі шырқ. Ойбай, ойбай. Жаман жүрекке тиді, жүрекке жетті бар қой. Сөзің осында өлі жән. Мұна абай атамыз айтан, я? Сен осы мен сөзімді не үшін бөре бересің? Ол қиын. Жан, енді қонақтар келіп отыр бүгін. Ба-ба-ба. Давайте не будем, давайте не будем. Оля, Оля. Сен бағана сұрағыңды қойдың, енді мен кезегім сұрақ қояды, мен қоям. Болды ма? Қандай кереметі, Оля қазақша сөйлейді, қазақша түсінеді. Иә. Иә. Жалпы, соңғы сұрағымды қойып жүрінші, Оля жат. Жалпы, негіз бар ғой, ба-ба-ба. Абай атамыз айтқан ғой, мұна бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалаң. Бағана кісіміз кірпіш қалайды. Сіз жалпы, сіз не қалайсыз өзі? Қандай кірпіш қалайсыз? Мен кірпішті бар ғой, неше түрлі ғой, қалай беремін. Иә. Қырынан, жалпағынан, жалпы Абай атамыз бекер айтпайды. Сенде бір кетігін тапта, сенде бір кірпіштіне кетігін тапта бар қалан деп, сен осы бұл кетігінен түсіп қалған сияқтысыңшы. Бір нарман жерге бір қаланып отырсың, е? Иә, иә, иә. Мысалы, адам баласы бар, қарап тұрсам бар, мен көшеде келе атам да, сол Абай атамның бір айтқан сөзі есіме түседі да. Адамдарды жалпы мен бір кірпіштерге теңемей, ұқсайды. Мысалы, қараңызшы, мен қандай кірпішке теңейсіз? Сен ба бір... Өтіріп күлетін кірпіш. Мен ойла айтайын ба? Айтыңызшы. Шерхан бар ғой, бір саманай кірпіштерге ұқсайды. Бір ана форумыздан кетіп қаған, бір созылып кеткен кірпіштер болады ғой, ә? Карантинде әбден әбіржік кеткен кірпіштер. Ойланы... Құрысқа жарамайтын кірпіш. Иә, сон анда аппарат, мында бір қимайды да, тастауға. Ал енді ойланы қарасын... Мен де қимай жүрмін ғой, мен де қимай. Ойланы қарасын, қандай кірпішке келеді бір ана? Бір ана бір коттедж үйлерге бір байлары бір әдемі қылып қояды ғой. Ал енді мен өзім қандай кірпішке теңеймін, айтайын ба? Бір препаратор анша-мұнша бұзамайтын. Ба-ба-ба, мынау қимыл нені білдіреді? Бұл жарнама дегенді білдіреді, менің қимылым. Жарнама ма? Жарнама. Ең бір қызық жерде. Негізі біраз әңгіме айтпастадың, е? Не әңгіме айттың өзі? Таң азанмен. Сол таң азанмен. Не айттың жағы бейлеріңмен, іс-қимылмен, не айттың? Сол іс-қимылдармен бейледім. Бейледің сосын? Бұл бей тауық сияқты бұлай. Тауық сияқты? Тауық сияқты, тауық сияқты. Сен қандай тауықсың? Мен қоразым. Қоразың ба? А Шырхан қандай тауық? Шырхан қандай тауық? Айтшы, қандай тауық? Енді... Мен ойымша... Анай болады ол? Қандай еттің болады? Нандай сияқты бай етістер болады ол? Бәй, Шырхан қанатын жая бастады ол. Жалпы, жарай, жақсы. Мен сұрақ қояйын шығенді, құдай-ау, маған сұрақ... Мүмкіндік берші, Оля. Берші, формадан кетті. Береміз ба, ағайын? Кім-кімді оятты бүгін таңертен? Сіз балаңызды ма, жоқ әлде балаңыз сізді ма? Мен, әрине мен ояттым, е? Жоқ, негізі бар ғой, өзіне не істейкші? Ал, шындығындайшы? Ал, бастан-бастан айтшы? Бастан-бастан. Біз тек қана шындықты айтамыз, тек қана шындықты айтамыз. Кім-кімді оятты бүгін? Сіз балаңызды ма, жоқ әлде балаңыз сізді ма? Мен ойымша, әкемді ояттым мен. Әкең ғой? Ояттым ғой. Не деп ояттым? Ояттым ғой енді. Не деп ояттың? Ой, ояттым мен. Мен ояттым сені. Ой, ояттым. Оятты ғой енді сіздерді қызықсыз бар ғой. Не деп ояттың? Не деп ояттың? Әке дедім. Сосын? Бұқтай бен содан кен. Мені ұйықта қаптым да, сіз мен ояттыңыз. Болды, екеніз бір-бірімізді ояттыңыз. Жүргізуші болып қаласын ба біз мен бірге? Қаламын. Жанды сағай қалсын ба? Әйтпесе Шырхан қызық емес, мұна жігіт қандай күшті қараш. Жүргізетін өзі, қалай жүргізетін өзі? Мен жүргізетін едім. Қайтып? Сол іс-қимылдармен. Қалай жүргізетін? Іс-қимылдармен одан кетін. Ал, біздің таңғы эфирді қош келдіңіздер.
Ой, бәрекелді, жарайсың. Осылай, ау. Оған бәсекелес табылды ойлышат. Әні. Жалпы. Жаным, жаным. Айналы, сен маған айтшы мұндай сұрақ. Сен қызың бар ма? Қазым. Иә. Мойындайым бар. Сіз білдіңіз ба? Мен жоқ, білген жоқ. Келді білді десекші. Әңгіменің қызығы енді басталайын дейді. Неге жүріп отқандарыңа қанша жыл болды негізі? Әкең біле ма, отбасымен таныстырдың ба өзі? Жоқ. Жалпы қазір енді карантинге байланысты кездесу қалай енді? Жие ма әлде қалай кездесесіздер қызыңызбен? Сол мектепте? Мектепте ғана ма? Сонда сен мектептен басқа... Кластасың ғой енді. А, сыныптасың ба? Е. Енді бұлай айтып... Мектептен бос уақытта кездеспейсіңдер ма? Жалпы... Арасында сондай. Жаным, айта қойшы қана. Сенің жоғалып кеткеніңе қанша күн болды деп отырсың? Жоғалып кеткен. Жалпы... Шерханға қызбен қалай кездесу керектігін түсіндір, шайтпесе Шерхан біле бермейді. Қызбен кездесу үшін бірінші оған WhatsApp-қа жазу керек. Ал екіншісі шақыру керек оны алдап. Алдап шақыру керек пе? Мынандай конфет беремін деген сияқты. Жалпы сен алдауды кімнен үйрендің? Әкеңнен бе әлде ортаңнан ба? Ойбай. Алдауды өзім үйрендім. Өзің үйрендің? Әкең біле ма жалпы алдайтын? Арасында ғана біледі, олай білмейді. Арасында білмейді. Арасында алдап жібересің, е? Е. Әкең сеніп қалады. Е, сен қала ма? Сен кедесі көресің. Бірінші сәуірде сенді ғой алдау күніне. Қалай алдадың, айтшы? Қалай алдадың? Мен алдау күніне, мысалы, далаға шығып кеттім де, біреу шақырып жатыр дедім де. Соны үйге кіргенде есікті кілтеп қойдым бір сағатқа. Қымбат көрермен, мен таң азанмен осындай әзіл естідім, мен бақыттымын деп. Жалпы әрмен қарай жалғастырайық, бәрі қалжың. Жалпы ойлажан, бүгінгі біздің сауалнамамыздың бас тақырыбы қандай? Қарыз бен парыз. Қарызды қайтару парыз ба? Жалпы осы әке мен баланың арасында қарыз парыз дегенде қалай түсінесіздер негізі? Мен түсінгенім ойынша, мысалы, анам маған ақ сүтін берді сол қарызға. Осын әкем еңбек етті сол қарызға. Мен мысалы, мен еңбек еттім, адал жолмен жүрдім. Соның барлығы әкемнің қарызын қайтару деп ойлаймын. Ойлаймын. Өте керіп, осы адал жолмен жүргеніңе қанша жыл болды негізі? Бір жыл болды. Бір жыл болды ма? Оған дейін сонда қалай? Сол кезде кішкене кезімде білмедіңіз. Сөйлеген қарызды, парызды содан кішкене үйрене бастады. Тамаша, адал жолмен. Қымбат көрермендер, міне біздің ББ адал жолмен жүреді. Адал жолмен жүргеніне бір жыл болды. Енді осы әкесі қалай енді? Сіз адал жолмен жүрсіз ба? Бұлай ғой, парыз деген бар ғой. Балаңыздың алдыңыздағы парызыңыз қандай? Енді жалпы қарыз деген бар, е? Иә, қарыз деген. Қарыз деген бар ол. Отан алдындағы қарызымыз бар. Иә, табиғат алдында, ата-ананың алдында қарыз деп жатады. Жалпы деймінде қазір Шерхан, қазір қарыз деген бар ғой. Мен қазіргі адамдарға таңғаламын. Бұрын біздің ата-аналарымыз, апаларымыз қарызды қалай деп жақындарынан сұраушы еді деп ойлаймын. Айтып отырамын үнемі. Жанашыр, сенетін, барғанда мысалы бетін қайтармайтын, қолын қайтармайтын адамдардан қарызға сұрауға болады деп сенімді адамдардан ғана сұрайтын еді. Ал қазір деймін де кез келген адам қарыз сұрай беретін көрінді ғой, рас. Қолын созып келе жатқан кезде ойлайсың да қалың сұрай ма деп. Қарыз беріш дейді ғой. Сіз қарыз қайтармайтын адамдарға қалай қарайсыз? Мен ба? Шырған мысалы қарыз қайтармайтын адам. Менен қарызға ақша. Өмір алып келді осыған, е? Менен қарызға ақша алып. Қайтарғыңыз келмейді енді. Осы кеткен, Шерхан, қанша жыласаң да, е? Сізді көріп бір көңілім. Босап қалды ғой. Болды енді, жылама. Жылама, бала, жылама. Қарыз бірақ сұрама, де. Сөйтіп қалай қарайсыңдай адамдарға? Қалай қар... Кешіреміз ба оларды, кешірмейміз ба? Бүйтіп қарайын десек. Қалай қарайсың? Бұлай қарайсың ғой, бұлай. Бүйтіп қарайсың ба? Бұлай қарайымайсың. Енді сізде қарызды сұраса, бүйтіп қарайсың. Жоқ, енді. Бұлай деп қарайымайсың ғой, ойла қараш. Ау. Деп қарайымайсың ғой, әрине бұлай қарайсың ғой. Шерхан! Жалпы жақсы. Жоғары баш, қайтарыш қарыз. Не қарызсың? Негізі ұзақ әңгіме, мен қазір осы жерде ол қарызымды айтсам, менің балалық шағым кетіп қалады. Үш самаурын шай жетпей қала ма? Жетпей қалады, менің балалық шағым кетіп қалады. Үш самаурын шай, алты тефаль, біраз су кетіп қалатын сияқты ма? Әрине, әрине. Кәдімгі жылқы соямыз. Оо. Көкпар бәйге. Сол кезде
Былай істегенде, біздің таңғы хабар бағдарламасының тұрақты көрермендеріне өздеріңіздің жүрек алды бір тілектеріңізді, лебіздеріңізді білдірсеңіздер. Иә. Мына қазақ еліне... Былай болсыншы, ба-ба-ба, сөзіңіз аузыңызда, иә, қазақ еліне бір өзгеше құттықтаңызшы, бір бар ғой, өзгеше бір жаңаша бір құттықтау болады ғой бір. Мен бір жаргонмен бастайын ба? Бастаңызшы. Өз образымдашы. Иә, иә. Бұл ураганның образындашы. Сейіп бастаңыз. Ну чё? Қалай? Ну чё, снизим температуру и общаться по-братски. Хабардың көрермені осындайды күтпейген шығар. И общаться по-братски. Мое время не надо фуфукать, а то бырин. А то получается дырин деген жаргонда. А вот мен қазақшаға келтіріп айтуға бола ма? Дәл осындай төмен. Қазақшаға осы немен ба? Ал бауырлар, қазақ елі. Қазақ елі. Айқай жуды тоқтатайық. Шырған бауырым сияқты қарыз қалғандар дер кезінде қайтарайық. Ойлаған жауап баратыр ғой деме. Сондықтан да қазақ еліне мен жақсылық тілеймін. Бүгінгі күндеріңіз сәттілікке толы болсын, жақсы жаңалықтарға толы болсын. Әр басқан қадамдарыңызға тек қана жақсылық тілейміз. Аман болыңыздар қазақ елі. Әнұранымыз, айбынды туымыз тұғырлы болсын. Сен етілесің, бақыт. Бұл братан, сіз керемет тілек тіледіңіз. Әңгіме жоқ, сөз жоқ. Енді біздің ББ, кішкентай ББ не тілейді өзі? Айтшы. Тіле берейін. Ай. Мысалы, бір өзгеше тілеш сен де. Кімге сәлем жолдайсың, кімге не айтасың? Қорқпа, бұл жерде әкең, барлығымыз отырмыз. Мен сәлем жолдаймын ол. Қордай ауданы, Кенен Әзірбаев ауылында туған туысқандарыма сәлем жолдаймын. Тамаша. Және де ата апама, Сәнен апама, Алқан атама сәлем жолдаймын. Және де сояқта тұратын бауырларыма, және мен жақта тұратын достарыма сәлем жолдаймын. Тамаша. Ой, жаным, мен саған ғашық болып қалдым бүгін. Құрмет көрермендер, міне керемет сұхбат. Енді біздің тұрақты көрермендеріміз керемет. Бұл лаборатория бейнебаян көргісі келіп отыр екен. Барлығымыз бірге тамашалайық, а? Давай. Тамаша, таң хабарға енді ғана қосылған көрермендеріміз болса, таң қайырлы болсын. Демалыстан кейін тың күш жаңа серпінмен жұмысқа кірісіп жатқан барша көрерменге сәтті күн тілейміз. Ертең, Алла қаласа, Рамазан айының алғашқы күні, ертең қасиетті ай, 12 айдың сұлтаны қадірменді көрермендер, сондықтан барлығымыз ораза ұстауға дайындалайық, ауыз бекітуге дайындалайық. Және де бағана қарыз демекші бар ғой, Олежан. Мысалы, бір жігіт бір күні базарға барып, қарызға ақша сұраған ғой. Әзіл ма? Әзіл болғанда қалай енді? Бұлай әзіл десең. Қазір айтады. Толықтайтын да. Бір күні бір жігіт базарға барып, қарызға ақша сұраса, сол кезде сатушы айтыпты. Сенің қарызың бар ма депті? Қарызым жоқ депті. Бірақ менің бір ғана қарызым бар, мен былтыр ауыз бекіттім, сол күні, сол кезде бір 2-3 күн қарыз болып қалдым. Яғни Алла тағалының алдында 2-3 күн қарызым бар депті. Сонда сатушы айтқан ғой, сен бірінші Құдайдың қарызын өтемей, мен саған қалай қарыз берем депті. Сондықтан қадірменді көрермендер, ертең 12 айдың сұлтаны қасиетті Рамазан айы. Сол айтайын деген. Я, достар, хабарымызды жалғастырайық. Хабарымызды жалғастырайық. Шырхан, осы қарызға байланысты. Сен бағана өзің айттың ғой, егер жақын адамың қиналып жатса, онда оған көмектесу, әркімнің парызы деп. Парызы, көмектесем, қолдан келгенше көмектесем. Сол мен қиналып жүрмін, Шырхан. Қиналып жүрмін? Ақша керек. Ойлажан, мен сен үшін білесің бе? 6 айда есіктің алдына әкеп беремін ғой. Рас па? Е, 6 айда есіктің алдын әкеліп берем. Енді тау керек емес маған, Шырхан? Тау емес. 6 ай менің көмекші жүргізуші жігіт. Ау, ол да негізі жаман емес, өйткені мен тұрнағым өсіп қалды. Ойлажан, тұра тұршы. Қазір мен айтпасын, е? Мен ұмытып қалам айтпесе. Біздің тұрақты көрермендеріміз эфирге хабарласып жатыр. Бір байланысқа шығып көрейік. Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Сәлеметсіз бе? Есіңіз кім, қай қаладан сөйлеп тұрсыз? Кішкене дауысыңызды шығарсаңыз. Мен Қазақстан облысынан телефон шалдым.
Ассаламу алейкум, есть мүмкін? Еркежан. Еркежан. Еркежан, сәлеметсіз ме? Айта ғой кәне. Еркежан, айналайын, жаныма, кішкене дауысыңызды шығарасыз ба? Дұрыс естілмейді. Біз тыңдап отырмыз. Я шығыс Қазақстан облысы. О, Еркежан, өкінішке орай. Үзіліп кетті. Еркежан, мүмкіндік болса, тағы да бізбен байланысқа шығып көріңіз. Бұл тұрады енді ондай техникалық ақаулар оралайықшы біздің. Сонымен, Олежан, мен саған көмектесем. Айттым ғой, мен сені. Сол көлік жүргізушісі, мен түсіндім, ол да жаман емес, өйткені мен тырнағым өсіп қалды. Сол көлік жүргізушісі мен тырнаққа апарып тастайды, бірақ оған дейін сол тырнақты жасататын ақша болмай тұрды. Олежан, мен сені үлдеме бүлдеме қылам. Бересің ба? Әрине берем. Айтшы, қанша? 20 мың. Не болды? Енді 20 мың, енді бір тырнаққа бола 20 мың деген енді меніңше ойға келмейді, енді ойға қонбайды ол деген, Олежан. Қалай енді қазір Алматының бағалары осындай болсын? Енді осы Алматының бағасы осындай екен деп енді мен түсінемін, әрине енді қалмау керек қазіргі көштен. Дегенмен де 20 мың меніңше тым артық. Мен түсінемін, бір 1000 теңге, 2000 теңге болса. Шырхан, мен сені түсінбедім. Сонда сенің жақын адамыңа көмектесу, махаббат, үйлену, осының барлығы бос әңгіме болды ма? Сол 20 мың теңге, ол көп ақша емес қой. Олежан, сен өзің айттың ғой, өткен бағдарламада мен сенің бетіңді аштым, иә? Қойшы, мен сенімен сөйлеспеймін. Қалай сөйлеспеймін, Олежан? Рахат емес пе қайта? Сен мені мазаламайсың. Күшті ғой, үйге келем, таңғы асым, кешкі асым дайын. Мен сені мазаламайым, тамақ жасайым, шай құям, бәрін істейм, бәрін істейм. А сен сол 20 мың теңгені аяп отырсың. Жақсы, мен саған 20 мың берем. Болды, бересің ба? Берем, мен саған 2 мың теңге берем. Күшті бір қайшы сатып алды, тырнағыңды ала сал. Болды. Қайдағы қайшы? Қайшы мен өзіңнің тырнағыңды ал. Енді Олежан, рас қой, қазір енді еліміз қиын қыстау кезеңді басынан өткір кешіп жатыр, карантин. Болды, Шырхан, болды, болды, түсінікті. Олежан, жаны. Болды. Ренжідім мен. Сол 20 мың теңге. Менен қарызға ақша аласың, қайтармайсың. Одан кейін мен сұраған кезде бермейсің. Олежан, жарай түсінем. Өтініш, кешірші мені. Қымбат көрермен, менің әріптесім, менің жарым. Жарым емес пе мен саған? Болашақ балаларымның баласы, қыпша белі қиылған, сұлулығы жиылған. Олежанға. Жоқпын саған, бермеймін де. Олежан. Жоқ. Қараш. 85 карат. Менің Оля жаныма бір керемет ән шырқап беріңіздерші, өтініш. Әнмен құтыла алмайсың. Бұл таза жанды дауыста, Оля жан. Тыңдашы, өтініш. Тыңдашы. Міне, келе қойшы. Білмеймін сені. Кеттік. Жаным маған дарасың, қорық сезім қаласың, мен менің өзіңге көздерім қарасың. Болмас екен қадірлім, сезіміме таласың. Жүрегімнің жарасын, аяғыз қайда барасын. Аяғызым қадырдым, ақшысым бұл сағынды. Бұл жалғанда мен сенің айырмайтын бағын. Жанарыңнан айналды, нәлі зімдей лағылды. Аяғызым қадырдым, ақшысым бұл сағынды. Бұл жалғанда мен сенің айырмайтын бағын. Жанарыңнан айналды, нәлі зімдей лағылды. Аямайтын бағасын, үй болайы екеуміз бағындырған дарашы. Аңнан намыл жол болсын, екі ауылдың арасын. Елім болар деп жүрсем, мақтан етер анашын. Аягөз қайда барасын. Аягөзім қадырды, ақшысын бұл сағынды. Бұл жалғанда мен сенің айырмайтын бағын. Жанарыңнан айналдым, дәлі өзіңдей лағылды.
рахмет. Осындай тамаша ән, көңілді би, кез келген шамандықты ұмыттырат уақытшы болса да. Әрине, Оляжан, қалай көңілің серпіліп, маған деген ренішің басылып. Жоқ, реніш басылмады, Шырхан, реніш басылмады. Оляжан, мен сені ұшы... Болды, болды, болды. Мен түсіндім бәрін, мен бәрін түсіндім. Біздің көрермендеріміз өз пікірлерін көптеп жолдауда. Олай болса оқиық, дәл қазір WhatsApp-ымызға келіп түскен хаттардан бастайық, одан кейін Instagram-ға кезек береміз. Қарызды беру керек, ешкім жетіскеннен қарыз сұрамайды. Сондықтан сен қарыз сұраған адамға үлкен жақсылық жасайсың. Жақсылықтың жаманы болмайды, менің айтарым, уақытында қайтармаса, айқайлап, ұрса көрме. Ұрсаң, ақшадан айырылдым дей бер. Қарыз алған адам кешіктірген сайын осыны күтеді. Тіптен қолын сілтей салады. Неге қандай пікір айтылды? Ол рас, ұрсуға болмайды, ұрсуға болмайды. Барлығын асықпай, сабырмен шешу керек. Тағы бір хат. Ассалаумағалейкум, таңғы хабар телеарнасына, хабар телеарнасына. Оля, бәрі керемет, әзілдерің, алда келе жатқан оразаларың қабыл болсын. Бірге болсын, рахмет. Сіздерге тек сәттілік, жансерік, сереке. Олы Ақтөбе қаласынан, Ақтөбе қаласы. Алматы қаласының жалында сәлем, құрметті ақтөбеліктер. Оля жан, мысалы, сіз WhatsApp-қа келген қаттарды оқыдыңыз. Оқыдым. Қазір мен эфирге келген қаттарды оқығым келіп отыр. Әрине, оқыдым. Олай жазыпты. Ой, мына бала от қой бинайды. Рахмет. Рахмет. Әрмен қарай жалғастырамыз. Қайырлы таң, құрметті қазақ елі. Арайлап атқан әр таңдарыңыз шуақты болсын. Міне. Міне, бұлай жазыпты. Қуаныш Құлахметов. Қарызды беру парыз ғой, аманаттап саған ақшасын береді, сен аманатқа қиянат жасамауың керек дейді. Көрдің ғой? Қосыласың ғой? Қосылатын жерлер бар, қосылмайтын жерлер бар. Қалай қосылатын жерлер бар? Нақты айтса, шын, біліп отырайық енді. Ертең ойыңды кетіп қалып жүрмейсін. Жарайта оқып көрейік, қандай хаттар бар екен. Қарызды беру міндет деп жазыпты. Жадыро 51-28. Осы негіз жадыро бар ғой? Мүмкін қарызды қайтару міндет шығар. Жо-жо-жо, жадыро негіз бар ғой? Оля жан, біз эфирді бастағаннан бері, міне, бізден бірге таңмен таласа оянып, біздің сауалнамамызға ең белсенді болып отырған негізі көрермендеріміздің бірі жадыро. Тұрақты көрермен дейсің. Жадыро 51-28. Қарызды беру міндет негізі. Бұлып қарағанда негізі жадыроң көді тұрс қой негізі. Мүмкін кім біледі, адам қысылып тұрса беру міндет қой енді. Ол беру міндет жайдан жай сұрамайды, өзінің жағы ең жақын деген танысына немесе туысқаннан сұрайды. Басқа қарызды бергеннен кейін өзің қиналып қалмауың керек. Негіз бар ғой? Ең алдымен өзіміздің жағдайымызды ойлайық, одан кейін басқалардың жағдайын ойлайық. Егер қолымыздан келіп жатса, онда әрине қарызды беру керек шығар. Бірақ мен нақты сенімді емесім. Кез келген адамға беруге болмайды. Ойланып беру керек. Ойланып бергенде де ертең сол қарызды қайтарыла ма? Иә, сондықтан ойланып беру керек. Тағы бір қоса кететін жайт. Өзің сияқты қайтармайтын адам болып шықпай ма? Соны ойлау керек. Қарызды берерде куәгер болу керек. Куә. Көрдің ғой? Яғни біреу соны, егер қандай да бір түсініспеушілік туындап жатса, соны дәлелдей алады. Мысалы, Серега, мен Олядан қарызға ақша алдым. Негізі, көрдің ғой, мен болған жоқпын ол жерде дейді. Келес жолы, Шырхан, сен менен ақша сұрайтын болсаң, мен міндетті түрде бір куәгерді шақырып қоям, бірақ куәгер керек емес, мен саған бұдан былай қарызға ақша бермеймін. Көреміз енді ол. Ақшаны негізі отбасы болғаннан кейін мен ұстайым. Мен ол ақшаны, біле білсең, мен үйіме жұмсайым, үйімнің жиһаздарына жұмсайым. Қалай сен ұстайсың? Қалай? Енді мен ер азамат табады, ер азамат ұстайды. Ал мен тапсам? Ал сен тапсаң 20 мың тырнақ, 30 мың шаш, 40 мың анау. Дұрыс қой енді, өйткені менің ақшам, ол менің ақшам, ал сенің ақшаң, ол біздің ақшамыз. Қалай, Оля жан, сенің ақшаң, біздің ақшамыз. Менің ақшам, менің ақшам. Не дедің? Авторы Шерхан Барназаров. Не деп кетті, қымбатты көрермен.
Сіздерді асырау үшін, болашақ балаларымды асырау үшін жолға шығам. Ал сен болсаң үйде отырып ал, ойыңа келгенің сен тырнаққа барып, анаған барып, оның үйде қазір қарантин. Мен үйде отырған жоқпын ғой, мен де жұмыс жасайым. Қара, мен үйдің шаруасын өткерем, мен жұмыс жасайым. Ойлажан, бұл сенің міндетің. А сен ұялмай, қызармай, менен қарызға ақша аласыңды ғой, қайтармайсың. Міне, бұл міндетің сенің, маған деген парызың, парыз. Мен дым түсінбей отырмын. Ойлажан, не? Дым түсінбей отырмын. Дым түсінбесең, міне, қазір бізде жарнама. Қайырлы таң, тағы да хабар арнасына жаңа ғана қосқан қымбатты көрермен, эфирде таңғы хабар. Біздің бүгінгі эфиріміздің тақырыбы қарыз бен парыз. Біздің тікелей эфиріміз сонымен қатар Инстаграм желісінде таңғы хабардың парақшасында жүріп жатқан естеріңізге саламыз. Инстаграмдағы тақырып қарызды қайтару парыз ба? Ойларыңызды күтеміз, пікірлеріңізді күтеміз. Бізде ең үздік пікір үшін осындай тамаша сыйлықтың бар екенін ұмытпаңыздар. Ыстық шайды, ыстық кофені құйып қоюға болатын тамаша термос. Сондықтан осындай сыйлыққа ие боламын десеңіз, біздің сауалнамамызға қатысыңыздар. Қымбатты көрермендер, және де бізбен бірге таңмен таласа оянып, біздің сауалнамамызға керемет жауап берсеңіздер, тұрақты көрермендеріміз болса, біз түртіп аламыз. Алдағы уақытта таң хабар бағдарламасына, сізді. Жоқ, сізді қонаққа шақырамыз. Қадірменді көрермен, сондықтан белсенді болайық барлығымыз. Ойлажан, біздің көрермендеріміз жекемізге не жазыпты, бір енді шолып өтсек, иә? Шолып өтейік. Мынандай хат келіп түсті. Анеля 32-13 деген оқырманымыздан. Сәлемет сіздерме, қайырлы таң, Анеля. Бағдарламаларыңызға 5 лайк дейді. Қызым үзбей көреді десем болады. Басқа каналға ауыстырсам, көрмейді. Сіздердің бағдарламаларыңыз ғана қызыма қызықты сияқты. Қарағанды қаласынан, Анеля. Рахмет. Қызыңызға да сәлем, өзіңізге де сәлем, Анеля. Тағы да мынандай хат келіп түсті. Қосқанат Салтанат деген оқырманымыздан. Қарыз ол ата-анаға және ұстазға парыз. Сенің ойыңмен ұқсайды, иә? Әрине, дұрыс қой енді. Менің ойым. Ойлажан, бізбен байланысқа шыққан көрермендеріміз бар екен, иә? Тамаша, тыңдап көрейік. Байланысқа шығып көрейік. Сәлеметсіз бе? Тыңдап тұрмыз. Алло. Алло. Сәлеметсіз бе, қайырлы таң. Есіміңіз кім? Қай қаладан хабарласып тұрсыз? Керемет. Қарыз бен парыз туралы айтайын сіздерде. Иә. Қарыз қиналып тұрған адамға қарыз беру ол адамшылық, ондай жатады сол. Ал ол қарызды алғаннан кейін қайта қарызды қайтару керек міндетті. Рахмет, керемет. Мен де қосылам. Рахмет, студия. Енді парыз жайлы не айтасыз? Білдіргеніңізге. Қарыз туралы ол адам қиналып тұрған кезінде көмек беру ол менде парызымыз болады. Ол кіші пейілдікке жатады, адамгершілікке жатады. Керемет, рахмет. Рахмет, көп рахмет. Рахмет көп-көп. Ауырмаңыз, бүгін дүйсенбі, күніңіз сәтті болсын. Көп-көп рахмет. Біз хабарымызды ары қарай жалғастырайық. Біздің эфирімізге жазылып жатқан хаттар да жоқ емес, бар, иә, соларды оқсақ. Оқсақ, иә. Бірақ оқымас бұрын бағанағы тақырыпқа қайта оралайықшы. Қайсына? Мысалы, мен ақша табам, иә? Қарызымды қайтаратын болдың ба? Сен неге бірдеңе болса, ақша, ақша, неге сен мен ойламайсың? Осы мен сені ойлап күн-түні қалай бақсам екен, қалай асырасам екен деп, осы сендердің ойлап, жұмыс деп, жағдайларыңды ойлап. Шырхан, сен барлығың... Мен жайдан жай ерігі жүрген жоқ қой? Айналдырып, әйтеуір мені алдап отырсың, ойымды шатастырып отырсың. Менің бар мақсатым, ақша тауып, мен үй жиһаздарын, интерьер. Көрдің ғой? Ал сен ойлайсың, тырнақты ойлайсың, шашты ойлайсың. Не ойлайсың басын? Қымбатты көрермендер, біздің керемет сюжетке назар аударайық.
Адам баласының психологиясына қоршаған ортаның әсерінің орасан екенін ғалымдарымыз дәлелдеп отыр. Сол себептен де кез келген ғимараттың ішінде өзімізді жайлы сезініміз қажеттілік. Бүгін біз пәтер интерьері жайлы сыр шертеміз. Технология ілгерілеген мына заманымызда дизайн адам өмірінің барлық саласына еніп жатыр. Бұл күнделікті өміріміздің тұрақты аспектілерінің бірі. Ол талғамды дамытып, композициялық негіздерді үйретеді. Кейінгі жылдары көп уақыттарын үйде өткізген адамдар оған ерекше назар аудара бастады. Әйгілі Пантон институты биылғы жылдың реңктерін атады. Олар сұр және ашық сары. Біздің жүргізген жеке сауалнамамыз да осыны дәлелдегендей. Ең көп дауыс жинаған сұр және сарғыш түстер. Карантиннің ықпалының қазіргі адамдар қонақты таңдандыру үшін емес, өздерін жайлы сезіну үшін бірыңғай түстерге әуес. Интерьер стилінің базалық түріне тік сызықты келетін модерн, дизайнердің қиялына қанат бітіретін хай-тек, ретро, классикалық тағысын тағылар жатады. Ең қымбаты арт-деко, арзаны скандинавиялық стиль, өйткені мұнда бояудың ең қарапайым түрі қолданылады. Қабырғаларды ақ, сұр түске бояй аласыз. Стильдердің барлығын кез келген бюджетке бейімдеуге болады. Жылымыздың ең танымал стилі contemporary, яғни заманауи. Одан бөлек неоклассика және минималды стиль. Кішігірім декор, кішігірім бөлшектер, қарапайымдылық, жайлылық, сәннің көшін бастап тұр. Пәтер интерьерін қалыптастырғанда бөлмелер саны мен көлемінен бастап, терезесі мен есіктерін, түс қағаздар мен үй жиһаздарын дұрыс таңдау жолдарын ескеру шарт. Маманның айтуы бойынша ас үй, дәліз және қонақ бөлмесін бір текті түспен келтірсе болады. Жатын бөлме түстерін жасыл түспен бояған дұрыс. Ғалымдардың айтуынша жасыл түс адамды тыныштандырады. Бірақ мен олай ойламаймын. Жатын бөлмені әркім өз талғамымен сүйікті түсімен бояған абзал. Менің ойымша, ұйқыдан оянған сәтте сүйікті түсіміз көзімізге түссе, көңіл күйімізді көтеруге себеп болады. Қазір жаңа буржуазиялық бағыт пайда болды. Ең қымбат стильге жататын бұл түрге шыны аспалы шам, қабырғаларды бояудың орнына керамикалық гранитті қолданады. Тәуекелге барудан қорықпаңыз дейді дизайнер. Егер сізге ашық түстер ұнайтын болса, сәнге қарамай батыл қолдана беріңіз. Әсем және көркем безендірілген үйге кіріп келгенде, кез келген ісіңізді ерекше шабытпен тәмамдап, әрі еркін тыныға аласыз. Таңғы хабарға енді ғана қосылған көрермендеріміз болса, таң қайырлы болсын. Бүгінгі тақырып, естеріңізге сала кетейік, қарыз бен парыз дегенмен, достар, бүгін 12 сәуір, негізі әрбір күн айтулы оқиғаларға толы болатыны рас. Сондықтан бүгінгі күннің де айтулы оқиғаларын ұмытпай айта отырайық, я Шырхан? Әрине, бүгін бір шолып шығайық, бүгін айтулы мереке, айтулы күндермен. Бүгін бізді не байланыстырады екен? Сонымен, достарымнан дай қызықты ақпарат, 1961 жылы дәл осы күні ұшқыш ғарышкер Юрий Гагарин Байқоңырдан ғарышқа сапар шекті. Сол себепті 12 сәуір бүкіл әлемдік авиация және космонавтика күні. Білесің бе, Шырхан, негізі тікелей эфирді жүргізетін жүргізушілерді де ғарышкер ретінде санауға болады. Айтайын ба неге? Айтайын ба неге? Толықты қосылмай. Ол ғылыми дәлелденген, өйткені біз ғарышкерлермен бірдей сезімде боламыз. Әрине. Эмоцияларымыз бірдей болады екен. Толқып. Сондықтан? Шабыттанып, рухтанып. Ал жалғастырайық. Тағы қандай айтулы оқиғалар орын алған бүгін? Бүгін Қазақстанда ғылыми қызметкерлер күні аталып өтуде. Неге? Құтты болсын. Құтты болсын. Және де, Оляжан, 7 жыл бұрын, 12 сәуірде Алматыдағы халықаралық бизнес академиясында алғаш рет күйіз үйлер күні өтті. Қандай қызық. Бұл тізімді осы күні дүниеге келген танымал тұлғалар толықтырады, Шырхан. Және де, Оляжан, 12 сәуірде Қазақстан геологтары ғылыми мектебінің негізін қалаушы Қаныш Сәтбаев. Және қазақ ауыз әдебиетін зерттеуші Мардан Байділдаев. Және Орта Азияны зерттеуші орыс саяхатшысы Николай Прижлевский дүниеге келген. Неке қандай тамаша күн бүгін. Осындай мерекелі, берекелі күндер
көп болсын қымбатты көрермен. Ал біз жалғастырамыз. Қымбатты көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Қазір біз сауалнамамызға толықтай жауап берсеңіздер, біздің инста парақшамызға бір назар аударып қояйық, Ойлажан. Бүгін Қазақстан суып кетті, осы ракетаны ұшырған екен дейді. Я, ондай ойлайтын адамдар бар негізі. Бірақ, білмеймін мен енді, ғарышқа ракет ұшырғанда, зындан ұшырғанда, оның қаншалықты біздің экологиямызға әсер ететін айта алмай ма, кем хабар жоқ. Жалғастырайық. Бүгін Қазақстан суып кетті, осы ракетаны ұшырған екен. Біздің Оля мен Шерхан эфирден шығып кетті. Жара, әрмен қарай жалғастырайық. Негіз бар ғой, Оляжан? Не? Бүгін айтулы мереке, я? Айтулы мереке. Я, міне, манш 91 жасты. Кәнеки? Я, әрине, қайтару парыз, егер бірге тұрып қайтар десе, міндетті емес. Ол орталықты, яғни ортақ ақшаны отағасы ұстаған дұрыс дейді. Міне? Нағыз, маған керек пікір осы. Ол дәстүрлі көз қарас қой, дәстүрлі көз қарас. Енді, қалайтысам болады, бақытты болу үшін, негізі көп кекілжінге бармау керек. Отбасылық қаражатқа... Ақша жүрген жүрде өзі білесің, үш әртілер жүрет, соған байланысты ақшан мен ұстайым. Сенің ақшаң, менің ақшам, менің ақшам, менің ақшам. Міне болды. Басын ашып алдық. Дұрыс қой. Шырхан, мен сен түсінбейм. Ай, Оляжан, сен түсінем дегенше таң атып күн бататын шығар осы. Тағы да хат бар ма? Міне, адамның ең соңғы сапарында қарызы бар ма деп сұрайды ғой дейді. Бар ма деп сұрайды. Яғни қарызды қайтару керек, көрдің ғой. Қарызды беру парыз, өйткен оны ақыретте сыналады дейді. Көрдің ғой міне. Мен сенен қиналып тұрып қарызға ақша сұраймын, сен қиналып тұрып маған ақшаны бересің. Яғни сенің парызың. Ертең ана жаққа барғанда ше, ана жаққа барамыз ғой, сол кезде сенен сұрайды. Осы неге бермедің деп. Міне, соның алдын алу үшін, сұрамас үшін, сен маған менің қарызымды бердің, яғни парызыңды орындадың, сонымен тендетең. Әрмен қарай жалғастырамыз. Шырхан! Арстанов, аяп берген жазып, қайырлы таң қазақ елі, қайырлы таң, аяп берген Арстанов. Негіз бар ғой, Оляжан? WhatsApp-қа хат келді, оқ бірегі. Мінекей Гүлжан, Қарағанды облысы, Қарқаралы ауданы, Нұркен Әбдіров ауылынан. Қайырлы таң, барша Қазақстан, келе жатқан Рамазан ай баршаңызға қабыл болсын дейді. Рахмет, Гүлжан ханым. Оля Шырхан, таңғы хабар бағдарламасын үзбей көретін көрермендеріңіз бін. Бағдарламаларыңыз өте көңілді өтеді, еңбектеріңіздің жемісін көре беріңіздер. Қарызды қайтару әрине парыз. Көп рахмет, Гүлжан ханым. Рахмет. Гүлжан ханым, осында пікір білдіргеніңізге көп-көп рахмет. Бүгін дүйсенбі күніңіз сәттілікке толы болсын. Ал, Оляжан, қазір бізде жарнама. Көп рахмет, Шырхан, мен бастайын шымнандай тамаша қат келіп түсті біздің жекемізге Нұржан Сүлейменова, Нұржан 09.72. Өте керемет, бәрі тамаша, жүргізушілер супер, рахмет көп-көп. Менен қарыз алды, бірақ қайтармайды. Қанша сұрасамды, не істеу керек екен білмеймін. Өзім ақшамды сұрауға ұяламын, не істесем болады, көмектесіңіздерші деп жазып жіберіпті. Енді Нұржан ханым, өзіңіз көріп отырсыз ғой. Мен де мысалы айтпай қояйық, енді қарызға ақша бердім, сол қарызымды қалай қайтарарымды білмей жүрмін. Оляжан, жарайды, оны сосын қозғаймыз. Қазір карантин. Осы біздің тұрақты көрімдерімізге карантин жайлы кішкене бір өзіңнің сауалнамаңды жолдасың. Я, достар, карантин, сондықтан міндетті түрде сақтық шараларын ұстаңыздар, ұмытпаңыздар, бетперде тағу, қолдарыңызда антисептикпен зарарсыздандыру, сабынмен жуу, дәрумендерді қабылдау, дұрыс тамақтану, көңілді болу, өйткені көңілді адам көп жасайды, көңілді адамның денсаулығы әрдайым мықты болады. Және де екпе, достар, екпе алу, екпе салдыру науқаны жүріп жатыр елімізде. Екпені қалай, қайда салдыруға болатынын айтайық па?
Айтайық, я достар. Я екпені екі түрлі жерге барып салдыруға болады. Біріншіден ол емхана, яғни өзіңіздің тіркелген мекен жайыңыз бойынша. Ал екіншіден ол әрбір қалада екпе салдыратын арнайы орындар қарастырылған. Олар сіздің тіркелген мекен жайыңызға байланысты емес. Олардың тізімін ғаламтордан іздестіріп көрсеңіздер болады. Екпеге алдын ала жазылуға жет, оны үш түрлі жолмен жасауға болады. Біріншісі Дамумет ұялы қосымшасы арқылы сол қосымшаны өзіңіздің ұялы телефоныңызға орнатасыз, одан кейін жеке кабинетіңізге кіріп, учаскілік, яғни бөлімшелік дәрігерге жазыласыз. Жазылып жатқаныңыздың мақсаты коронавирусқа қарсы екпе салдыру екендігін атап көрсетесіз. Екінші жолы ол емханаға хабарласу арқылы, және үшінші жолы ол ЕГОФ арқылы. Осылай екпеге жазыласыз, кезекке тұрасыз, сізге екпені қай күні қай уақытта алатыныңыз туралы СМС келеді. Бастысы, достар, егер сізде суық тию белгілері болса, тұмау белгілері болса, онда екпе салдыруға болмайтынын ескере жүріңіздер. Және де екпе алуға барған кезде өзіңіздің құжатыңызды ұмытпаңыз. Қандай керемет, ә? Иә. Иә, қадірменді көрермендер, жақындарымызға жанашыр болайық. Карантин талаптарын барынша сақтанайық. Бәрі біздің қолымызда. Егер біз барлығын дұрыс жасасақ, онда өмір бірте-бірте міндетті түрде сабасына түседі. Қадірменді көрермен, олай болса, алдағы уақытта карантин бітсе, сіздермен бірге тойға барып, көңілді күнімізді бір атап өтсек, иә? Онымен қоса бүгін Ольгажан біздің бағдарламада жұмбақ жан бар. Иә, біздің қонағымыз, достар, жұмбақ адам. Жұмбақ адам, маска шоуының қатысушысы жұмбақ кім? Иә, енді жұмбақтың аты затына сай болсын, әзірше айтпай-ақ қояйық. Ал шырқан. Иә, қадірменді көрермен, осы маска шоуына қатысты пікірлеріңіз болса, біздің тікелей эфирге жазсаңыздар болады. Сұрақтарыңыз болса, жазыңыздар. Біз қазір бізде бірер минуттан кейін жұмбақ жан келеді, сондықтан жазыңыздар, ал бізде бейне баян. Thank you.
терең бойлан, мен бір жұмбақ адаммын, оны дойла. Соқтық балы соқпақсыз жерде өстім, мұң мен жалғыз алыстым. Қайырлы таң, тағы да қайырлы таң баршаларыңызға, қымбатты көрермен. Бұл таңғы хабар, біз бүгін қарыз бен парызды талқылаудамыз. Өз ойларыңызды Инстаграм әлеуметтік желісіне жазыңыздар. Тікелей эфир болсын, жеке болсын, қайсың қайлы болса, соған жаза беріңіздер. WhatsApp бар бізде, ұмытпаңыздар, WhatsApp-қа хат жазыңыздар. Және де студиямызға қоңырау шалуға әптен болады. Рахмет көрермендер, ойларыңыз болса, міне. Көгілдір экранның төмен жағында жазылып тұр барлығы. Хабарласыңыздар, мен сізді, я-я сізді, мен күтем. Достар, ұмытпадыңыздар ғой, бізде осындай тамаша сыйлық тағайындалған, еңіздік пікір үшін, сондықтан жазыңыздар. Жазыңыздар. Және де қымбат көрермендер, ең қызықты пікірді біз эфирде оқимыз, және де тұрақты көрермендеріміз болса, біз алдағы уақытта таңғы хабар бағдарламасына сіздерді шақырамыз. Осы жерде әңгіме дүкен құрып, шай ішеміз. Иә, қызықтың бәрі студияда, студиямыздың сыртын көресіздер, эфирдің сыртын көресіздер, ол да бір ерекше дүние, сондықтан менің ойымша осындай мәртебеге ие болу үшін міндетті түрде таңғы хабарды үзбей көріп, біздің сауалнамаларымызға үзбей қатысу керек. Иә, Оляжан, хабар арнасы, иә, хабар арнасы, маска шоу, бағдарламасын көріп жүрген біздің көрермендер болса, қазір бізде қонақта, жұмбағада, сұлуда сымбатты. Негізі жұмбақ емес ол адам. Жұмбақ емес. Мен үшін жұмбақ емес, осы уақытқа дейін жұмбақ болып келді. Кешегі күнге дейін жұмбақ болып келді, бірақ өкінішке орай жұмбағымыздан айырылдық, жұмбақтың шешімін таптық біз. Таптық. Қазір мен бар ғой, студиям бағдарламамызға шақырам. Біздің жұмбақ адам кейіпкерін шағырын келіп отыр. Күні кеше жұмбақтың шешімін таптық. Сіз болып, біз болып таптық. Қазір мен Оляжан жұмбақты шақырын келіп отыр. Шақырайын. Жұмбақ дегенде енді жұмбақ емес меніңше енді ол. Қазір уже қызық емес, иә? Инелік. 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 Кеше ғана өкінішке орай енді тағдырдың жазғаны болар. Тозақтың озғаны болар. Инеліктің кім екенін тауып қойды. Тауып қойды. Қазылар алқасы. Тауып қойды. Сондықтан бізге инелік қазір қызық емес деп қоймасаң. Қазір мен 85 қара. Қайта қызық, қайта қызық. Қызық, иә? Сұрақ мысын аламыз ба? Міндетті түрде. Дайынсың ба? Шақырайықшы, бағанадан бер дайын. Ойлажан, бұлай шақырайықшы. Қазір 85 қара дайын болса, мен деген өзімнің мен тікелей эфирді ала жібімді лақтырып, біздің қонақты шақырғым келіп отыр, иә? Шақырайық. Шақырамыз ба? Дайынсыңдар ма, жігіттер? Олай болса, бүгін біздің бағдарламамыздың қонағы инелі кім? Әсем Жәкетаева!
болды, қойыңыздар, қымбат көрермендер. Әсем Жакетаеваның өзі келді. Еңгеліктің өзі келді біздің студиямызға. Қош келдіңіз. Таңмен таласа, оянып, бізбен сұхбат беруге келіскеніңізге мың рахмет. Шақырғандарыңызға көп рахмет. Жалпы енді маска шоуына назар аударайық, көңіл бөлейік. Жалпы маска шоу, сізге ұсыныс қалай түсті негізі? Әлде өзіңіз хабарластыңыз ба, мен қатысайын деп әлде өздері хабарласты ма? Өздері хабарласты. Қорқыныш болмады ма? Қорқыныш болды әрине. Біріншіден Гүлнұр ханым хабарласты, маска шоуының продюсері, бас продюсері. Осындай Қазақстанда маска шоуын қазір бағдарламасын ойластырып жатырмыз. Қатысушы ретінде шақырайын деп жатырмыз сізді. Әрине басынан я деп жауап бердім. Әрі қарай қорқыныш пайда болды. Бірақ сіз үшін күтпеген бір жаңалық болды? Әрине күтпеген, себебі 5 жылдай болды, уже отбасылы болып үйде отырып қалғаныма. Отырып қалдыңыз. Сахнаға 7-8 жылдай болды шықпағалы. 7-8 жылдай болды ма? Енді осы инелік жалпы енді киімі сізге арнап тігілді ма? Әлде өзіңіз таңдап алдыңыз ба? Кейіпкерді өзіңіз таңдадыңыз ба? Жоқ. Ұйымдастырушылардың талабы болды ма? Ұйымдастырушылардың талабы өздері басынан бастап жазған шығар, әр әртіске өзімнің костюмін. Сонда уже примерка болды, арнайы тігілді костюмдер. Әрине тіктірген кезде бізге ыңғайлы болсын деп жасалған барлығы. Қалай болса да кішкене ыңғайсыз болды. Бәрібір ыңғайсыз болады. Ауыр шығар иә осындай костюм? Ауыр, біріншіден қанаттары ауыр болды. Екіншіден мата жабылған бет. Беті жабылған мата. Демалмай қаласың. Клаустрофобия пайда болды менде сол кезде. Және биік өкшелі аяқ киім киюге ыңғайлы. Оны не үшін істеді? Биік өкшені сіздің бойыңызда қоймасын деп па? Менің бойым кішкентай. Қанша сантиметр болды? Каблук па? Иә, өкшесі. 12 сантиметр. Бірінші күні, бірінші шығарылымда 12 сантиметр құлап қала жаздаған кездер болды. Сондықтан екіншіде уже өзіме ыңғайлы аяқ киім кидім. Әрине платформа болды. Сізді қалай танып қойды? Не себеп болды? Негізі, походкамнан да танып жатыр адамдар, жазып жатыр. Сіздің походканыңызды таныдық. Екіншіден дауысымнан танып қойған шығар. Әділ қазы алқасы танып қояды деп басынан білгем, себебі Ерке Есмаханмен бірге біз өнер академиясында 4 жылдай оқыдық, бірге тұрдық. Марат пен Мейіржанмен Вузер сериалына бірге түскен біз. 3-4 жылдай жұмыс жасаған біз, сондықтан олар мені жақсы көрді. Әбден таниды сізді, сондықтан оңай болды қазылар алқасына сізді табу. Жалпы енді осы маска шоу дейміз, ол жерде енді әнді өзіңіздің дауысыңызбен орындамайсыз ғой. Дауысыңызды неше түрлі құбылтып, түрлендіріп, өзгертіп ән шырқау керек. Сол жағынан келетін болсақ, қиынға соқты ма? Жалпы енді әнді өзіңіз таңдадыңыз ба, әлде ұйымдастырушылардың өздерінің талабы болды ма? Бізде музыкалық продюсер болды Нұргүл Нұғманова, Нұргүл ханым. Сонымен ойластырып бірге хабарласып бұл әндерді таңдадық. Ал мынандай жағдай болды ма? 8 ән болды запасымызда. Нұргүл ханым жаңағы Нұғманова деп айттыңыз ғой. Нұғманова, иә. Сол маска шоуына қатысатыныңызды сіз инелік кейіпкер ретінде білді ма, білген жоқ қой? Ой, ол жағын білмеймін. Білген шығар. Ойлаңызшы, сізді осы инелікке дайындап осындай ән айтасың деп, сол қандай кейіпкерде шығатыныңызды білмей қалса. Меніңше білетін шығар, себебі концепт қой, барлық концепт болу керек. Қалжың ғой. Енді қалай айтсам болады, бір кездер енді жарқ етіп от болдыңызда, бір кездер жоқ болдыңыз. Осы енді қазір енді шығармашылық жолға осы маска шауы енді бір кішкене болса да бір әрекет, жол ашқандай болды. Нақты шешім өзіме қабылдадым, сахнаға оралатын кез келді деп. Қазір жаңа әндер жазғыздырып жатырмын. Маска шоуының арқасында үлкен рахмет айтқым келеді. Шабытыңыз ашылды, жаныңызға қанат бітті. Сахнаға деген махаббатым оянды, сағынышымның... Енді тыңдарман қауымның жүрегін қайтадан жаулауға дайынсыз деген сөз. Алда уақытта үйге отырмауыңызға жалпы енді осы маска шоу себепші болған шығар. Себепші болды үлкен. Сол әндерді таңдауға келетін болсақ, мынандай жағдайлар болды ма? Мысалы, сіз бір әнді бар жүрегіңізбен қалайсыз да, мына әнді айтқың келеді дейсіз, ал сізге басқа әнді ұсынады, өзіңізге ұнамайтын әнді. Сонда сіз жоқ айтпайын деп ұрсып қалған, дауласып қалған кезде болды ма? Жоқ, ондай жағдайлар болған жоқ. Біз
екі емес, сегіз ән как минимум дайындадық. Сон арасында маған ұнайтын дәндер болды. Бірінші девочка в платьице белый, сон айтайық деп, бірге шешім қабылдадық. Әрі қарай, менен ұсыныз болды да, бір сондай нәзік емес, сондай дерзкі ән орындағым келеді. Ана әсем әнші есіме түсті, жалт етіп өткен әні, рок стилінде айтылған. Бірақ кавер, бізде арнайы аранжировка жазылды, кавер жазылған кезде, қайтадан сондай нәзік, баяу боп шықты. Енді осы Әсем ханым сөзіңіз аузыңызда. Шырхан. Менің керемет қызғанып отырсың ба? Сен осы, бізді студиямызға әдейі қыздар кетсе, осында үнемі бар. Не үшін отыра аласың? Қалып отырмай мен де. Инелік Әсем Жакетаева ойлаш, қайтып шығармашылық жолын бастады. Ол Әсем ғана емес, кез келген әдейі қыздың қасына отырып аласың үнемі. Енді осылай. Неге солай істейсіз? Енді қайтем енді, өмір ғой енді. Енді осы Әсем ханым былай сізге керемет өзімнің сұрағым бар. Жалпы осы маска шауына енді қатыстыңыз, қабыл алдыңыз, ұйымдастырушылардың жаңағы сізге деген талабын білдіңіз. Дегенмен де осы енді отбасыңызда туған туысқандарыңыз маска шауына қатысып жатырғаныңызды жоқ, ешкім білген жоқ. Тек қана менің қызым болды, себебі бірнеше рет мен примеркаға бірге барған. Жасы нешеде қызыңыз? Жасы 5-те. Мен оған айттым, осындай жаста балалар құпияны сақтай алмайды ғой. Алды, ешкім айтқан жоқ. Я, оған айтып қойған шығар. Жоқ, айтқан жоқ. Ерке Есмаханға барып айтып қойған шығар. Әсем ханым, неге балаңызды алдайсыз? Алдаған жоқпын, жай айтпа деп айтқанмын. Алдаған жоқсыз ба? Жалпы енді осы құпияны жасыру қиынға соқты ма? Бірақ болады ғой, білдіріп қойып кішкене енді. Негізі үйдегілер біледі, жұмыс жасауға шығатынымды. Кастингке барып жүрмін деп айтқанмын. Кастинг, студияға барып жатырмын, ән іздеп жатырмын, композиторлармен кездесіп жүрмін деп. Сондай... Яғни масканы мүлдем айтпадыңыз ке? Ал үйдегілеріңіз масканы көрді ма? Шоуын? Я көрді. Бірақ біріншіден танып қойды. Танып қойды ма? Танып қойдыңыз да? Біріншіден дауысынан танып қойды. Бірақ сіз мойындамадыңыз қой, е? Жоқ, мойындамадым. Жақсы болды, е? Степногорскеде бабушкамыз бар, прабабушкамыз, е? Ол походкадан танып қойды. Сөйтіп қалай болды? Сізге ең бірінші дауысыңыз емес, походканы өзгерту керек. Мен негізі Конор Макгрегор ұқсап, дерзкий походкамен шығайын деген ғой, бірақ ана жақта сөзіңіз аузыңызда, Әсем ханым. Табиғатыңыз нәзік болғаннан кейін. Ойлажан, отағасы тұрғанда сөйлемеңіз. Отағасы қыздардың қасына отырмайды әдетте, отағасы емессің сен. Әсем ханым, былай істегенде, жаңа Макгрегор деп айтып қалдыңыз. Осы жерде бір Макгрегордың бір походкасын салып беріңізші бізге. Былай деп шығайын деген. Мына жаққа алып барайын ба? Қалай бастаған жақсы негізі? Былай шығайын деген ғой, сосын ана жерде былай отыра салайын деген ғой. Макгрегор сөйтіп шыға ма? Жоқ, ресейлік шоу маскада солай бір әнші шыққан. Бірақ ана қанаттарым бар, биік өкшелаяқ киім, бас киімім құлап қала жаздадым, жай шықтым. Әсем, мынандай сұрақ келіп түсті біздің оқырмандарымыздан. Сәлеметсіздер ме, қайырлы таң, маска шоуында қатысушылар бірін көреді ме, біле ме, кімнің кім екенін? Жақсы сұрақ, рахмет. Негізі бір-бірімізді көрген жоқ, біз жоба... Жоқ, шындығыңызды айтыңызшы. Жоқ, қашпаңыз мен енді. Ұста десе, айтсын бәрін. Жоқ, ұйымдастыру жағынан барлық жоғары деңгейде болды. Уақыт-уақытымен келдік. Студияға болсын, записке, примеркаға, съемкаға. Сондықтан әрбір әртістің, участниктің, қатысушының өз уақыты болды. Біз бір-бірімізбен ешқайда кездескен жоқпыз. Екіншіден, бізде костюм болу ғой, келген кезде біз қара маска, қара жоқ, костюмен де көрген жоқпыз. А, костюмен де көрген жоқсыздар ма? Уақытты жазылды, сен келдің, костюмыңды тез кидің, сахнаға шықтың, запис болды, кеттің. Ешкімді көрген. Тек қана өзіңізге, өзіме дейін болған қатысушының естідім дауысын, бірақ біз гримеркада, әрі қатысушының гримеркасы бар, гримеркада жабам, бізге қатты сөйлеуге болмайды. Бір жерге барайын десен, ұйымдастырушыларға, естіп қояғы. Жесің ба, қатты сөйлеп қойсаң? Бізде договор болды, договор шарттары жазылған, сондықтан айыппұл бар, біз бар. Айыппұлды сол, нен договорды бұзған жоқсыз ба? Жоқ, бұзған жоқпын. Үйдегілерге де. Ең бастысы, маңыздысы ол үйдегілерге айтпау, ешкімге айтпау, құпия сақтау. Жарайды, енді жаңа өзіңіз айттыңыз, енді бір кездер енді жарық, от болып
жарқ етіп, от болып, бір кезде жоқ болып кеттіңіз. Енді осы сіздің шығармашылық жолды қайтып бастауыңыз осы маска шоуы себепші. Жалпы енді қазір еліміз қиын қыстау кезеңді, яғни карантинді басынан өткеріп жатыр, деген менде осы карантинді жатып, бір жаңа әндер жазып, осы маска шоуын пайдаланып дегенде өзіңізге бір кішкене пиар жағы, немесе енді қазіргі көп әншілеріміз енді артық айтсам ренжімес, енді хайп қолап кетті дегендей, сізде енді ондай қалай енді бір жаңаша бағытпен, стильмен, Макгрегордың стильмен шығып дегенде, ондай енді жаңаша бір әндер жазып. Иә, қазір жаңаша әндер жазып жатырмын. Мен қазір стиль жағынан ізденістемін. Бірақ негізі стиліңіз тобыған сияқты, меніңше енді қазақ эстрадасында, қазақ эстрадасының Макгрегоры. Макгрегоры. Ханшайым Макгрегор десе, күшті ғой, лақап атпен бірден танымал болып кетесіз. Дауысыма келмейді сондай, походка да, жүріс те. Елесеші, Асем ханым, бүйтіп шықса осы. Қарсы алыңыздар, керемет әнші, керемет өнер иесі, Макгрегор Ханшайым. Не, көрдіңіз ба? Маған келмейді, мен табиғатыма келмейді дейсіз, бірақ жасап отырсыз. Жасап отырсыз, ал ән айтқан кезінде дауысыма жараспайды. Енді ол да шешілетін мәселе деген ойымша. Бүгін бізде қонақта Әсем Жакетаева, өзің білесің, ә? Біздің тұрақты көрермендеріміз эфирімізге хабарласып отыр екен, бір байланысқа шығып көрейік, ә? Сәлеметсіз бе, ассалаумағалейкум. Тыңдап отырмыз. Алло. Сәлеметсіз бе, қайырлы таң. Есіміңіз кім, қай қаладан хабарласып тұрсыз? Иә, иә. Мен сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Таңғы қалалы телевизорларыңа өте жақсы, еңбектерің жемісті болсын. Енді мына келген Әсемге бір сұрағым бар. Әсем, кешірсең енді өнер көрсеттім, біз бұл халықтың алдында еңбегіңіз жемісті болсын. Бірақ та сезім ғой, иә, ана маскада отырған, маска теледидарда отырған жюри мүшелері сені танып қойды. Иә, ал енді сырт көзге көрермен, сырт көзге көрермен сыншы деген сенің кім екеніңді, мысалға аналарды қызғадақ болған данамен кім еді, оның күйеуі айтып қойған жоқ па? Қызғадақ, иә, өйткені біз теледидардан көріп отырған кісілер, мысалға сол дананың күйеуі мен ана бір жігіт екеуінің сыбырласып отырғанын біз уже біліп қойдық. Сенің рахмет, байланысқа шыққаныңыз. Ал енді, мысалға, басқа жерлерде, осы маскаға қатысуға, басқа жерлерде, мысалға, ансамбльдің мүшелері, басқа кісілер болса, мысалға, маскада отырған жүрі мүшесі Жанар Айжанова сендерді, оларды танымас еді. Мысалға, Евразия бірдегі Киркоров, Филипп Киркоров, мысалға, бір нені Татьяна Нахка деді, ал ол Татьяна Нахка болған жоқ, ол Ольга Бузыева, Бузыева ғой деймін, сондай не болды. От нағыз нелер солар, мысалға, а бізді кім нетпейді, солықты сенеді еңбегің жемісті болды, рахмет тыңдағандарға. Рахмет, көп-көп байланысқа шыққаныңызға, көп-көп рахмет. Енді Әсем ханым, жаңа Мейіржан, өзіңіз енді бірге араласасыздар, иә, өмірде де өнерде де доссыздар, сол айтып қойған жоқ па деп сұрақ қойды. А, күнге айтып қойған жоқ. Жаңа біздің тұрақты көрмеміз байланысқа шықты ғой. Да, да, да. Өзіңіз естідіңіз, иә? Хабарласты. Сол жаңа Мейіржан айтып қойған жоқ па? Мен Мейіржанға ма? Мейіржан. Жоқ, Мейіржан керісінше қасында отырған әділ қазыларға, яғни Маратқа айтып қойған жоқ па? Мына Әсем, мына біздің Әсем, походкасын қараш деп бір. Бағдарлама барысында көрсетілді ғой, бірінші Мейіржан танып қойды. Мейіржан танып қойды. Маратқа, ну, барлығын айтты. Ерке айтты, я дауысынан танып жатырмын, бұл Әсем деп. Негіз сол енді, қазір енді әділ қазылар алқасының мүшелерін алдын ала білдіңіз, Мейіржан мен Маратпен жақын етене араласасыздар енді. Бірінші мен я деп жауап бердім. Кейінірек әділ қазы алқасының мүшелері анықталды, Инстаграм желісінде хабарлама берілді. Ал егер оны алдын ала білгеніңізде қазылар алқасының кім болатын? Ол уақытта уже репертуар жазылды, басқа репертуар, білмеймін. Әсем ханым, былай болды ғой, жаңағы Марат дедік, Мейіржан дедік, сол ең бірінші күні шықтыңыз, содан кейін сізге хабарласып, Әсем, сен емес пе? Мойындаңыз. Мынандай сұрақ келіп түсті. Сахнаға 5 жыл не үшін шықпадыңыз, күйеуіңіз қатал ма деп? Ол жиі келетін сұрақ бұл. Жоқ, қатал емес негізі. Үйде отырып қалдым.
Қызым бар. Өзіңіздің таңдауыңыз болды, е? Менің өзімнің таңдауым, е? Ешкім үйде қарсы емес, барлығы мені қолдайды. Әсем ханым, рахмет көп-көп. Бізбен таңмен таласа оянып, сүбелі сұхбат бергеніңізге мың рахмет. Енді таң хабар бағдарламасына өзіңіздің жүрек алды тілегіңізді білдірсеңіз. Біріншіден «Маска» жобасының ұйымдастырушыларына, бас продюсеріне, музыкалық продюсер барлығына үлкен рахмет айтқым келеді, алғысым шексіз. Көрермендерге үлкен рахмет, қолдап жатсыздар, қаншама жылы лебіздеріңізді қалдырып жатсыздар, Инстаграм желісінде, Ютуб желісінде, WhatsApp-қа жазып жатыр. Өте қуаныштымын, көп рахмет, жақсы көрем барлықтарыңызды, рахмет көп. Күндеріңіз сәтті өтсін. Рахмет. Бізде сізге шығармашылық табыс тілейміз. Қымбат көрермен, бүгін бізде қонақта кезінде от болған, қазірде от, сұлуда сымбатты Әсем Жакетаева бүгін бізде қонақта. Қазір бізде шағын ғана жарнама, арнамыздан алыстамаңыздар. Қадірменді көрермендер, бүгін бізде қонақта қазақ эстрадасының жұлдызы Әсем
Жакетаева. Сәттілік тілейміз. Рахмет, көп көп. Барлық бастамаларыңыз ойдағыдай жүзеге ассын. Сізге мол шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет, үлкен. Рахмет, көп көп. Рахмет, кете берейін. Ойлажан, күнде әнді етіп, бейлі етіп, думандатып, Ойлажан, жақсы әңгіме айтып жүре берсек. Негіз бар ғой, мен саған айтайын, Ойлажан, мен маска шоуына қатысқым келіп жүр. Иә, солай ма? Негізі мен маска шоуына қатыссам, мені тұрақты көрермендеріміз білмей қалатын шығар, иә? Мен сені танып қоямын, Шырхан. Қалай танып қоясың? Білемін ғой мен сені. Жо-жо-жо. Барлық қылықтарыңды білемін. Мүмкін емес, сен мені танымайсың. Білемін, білемін, танимын, танимын. Мен сен кеше ғана осы әулетке келін болып түстің. Мен әлі толықтай зерттеген жоқсың. Түскен жоқ, мен әлі келісімімді берген. Серега, айтыңызшы. Жоқ, Серега, айтпаңыз, Серега. Сен әбден Серегаңды басын айналдырмақсың ғой, а? Бара-бара осы жерде отырған қаншама қызметкерлердің басын айналдырып алатын шығарсың. Болды, Шырхан, мен келісімімді берген жоқ. Қалай берген жоқсың, бетіңді ашты. Болды, пікір оқиықшы, пікір жазылып жатыр. Міне қара, бір оқырманымыз Зе Биетаева сұрап жатыр. Сіз вакцина салдырдыңыз ба, қандай әсер болды вакцинадан кейін? Мен өзім әлі салдырған жоқ, бірақ жоспарда бар. Ол үшін енді белгілі бір күнді таңдап алу керек. Өйткені вакцинаның ағзаға қалайша әсер ететіні белгісіз ғой. Әр ағза әр түрлі қабылдайды. Мүмкін дене қызуын көтеріліп кетеді. Ол қалыпты жағдай енді вакцина болғаннан кейін. Сондықтан сол күнді таңдай алмай жатырмын. Өйткені жұмыстан қолым босамай жатыр. Бірақ жоспарда бар. Сен салдырасың ба? Әрине салдырамын. Одан кейін, мысалы, қазір карантин талаптарына сай, денсаулығымызды өзіміз күтіп, таңғы жаттығуларымызды жасап, таң азанмен саябақта аралап, керемет. Осы вакцина демекші алып. Мұндай әзілді көрген шығарсың ғаламтордан. Ең ұзын қазақша сөз ол қанағаттандырылмағандықтарыңыздан болды ғой бұрын. Қазір енді жаңа қайталаш? Қанағаттандырылмағандықтарыңыздан болды, қайталамаймын, сұрама. Тағы бір, енді бұл ең ұзын сөз емес, басқа бір ең ұзын сөз пайда болды. Қандай екен білесің ба? Мысалы, қалай? Айтайын ба, вакцинацияландырылмағандықтарыңыздан. Вакцинацияландырылмағандықтарыңыздан сіз шетелге шықпайсыз. Вакцинацияландырылмағандықтарыңыздан. Сонда, құрметті көрермен, вакцина салдырайық барлығымыз. Таңға жаттығуымызды жасап жүрейік, таңғасымызды уақытылы ішіп жүрейік. Және де біздің таң хабар бағдарламасы енді ғана қосқан көрермендер болса, тағы да таң қайырлы болсын. Ал тағы пікірлерді оқиық. Қайырлы таң Алматы облысынан Жанашардан Сәрсенбай сәлем жолдап жатыр. Рахмет, сізге де сәлем. Сонымен қатар Русланбек елу былай деп жазды. Ертең не боларын білмеймін, сол себепті о дүниеге қарызбен баруға болмайды. Сол себепті мүмкіндігінше қарыз қайтару керек. Көрдің ғой, Шырхан, көрдің ғой. Көрдім, Ойлажан, енді сөзің аузында. Және де мен сені толықтай. Тағы бір пікір, тағы бір пікір. Бақыттана бір жазыпты үзбей көріп жүрміз біздің бағдарламаны. Қарызды беру парыз. Көрдің ба? Не, менің ойымен толықта келсет. Олай болатын болса? Қарызды қайтару да парыз. Ойлажан, біздің тұрақты көрермендерімізге бір керемет, бір сюжет болса, е? Әрине, бірге көрейік. Ақшамен бағбан айдары. Қымбатты көрермен, мұқият қараңыздар. Тәжірибесі бар бағбандар кез келген маусымда жеміс ағаштарына ерекше мән береді. Гүзел Құлжабаева алма ағашын қыстық ұйқыдан оянбай тұрып, жыл сайын көктемде кесіп баптап отырады. Былтыр ғана егілген ағаш биыл 140 сантиметрге өскен. Қазір мамандар негізгі бұтағын қалдырып, 70 сантиметрін кесіп, айналасында бұтақтарын алып тастап жатыр. Ескеретін жай, алма ағаштарын егетін кезде арақашықтыққа мән берген жөн. Мына жерде ара қашықтығы 1,5 метр шығар. Бұл аса биік болмайды ғой. Сондықтан жаңа ара қашықтығын алысқа егудің қажеті жоқ. Тіпті мынау польский қырқу деп айтады. Мысалға Европада мынаны стена қырқады.
Өйткені мына екі жанына өскен бұтақтарды қалдырады да ортаға өскен бұтақтарды алып тастайды. Сонда ғана ортасынан шөптеу, қырқу жұмыстары оңай жүреді. Біз тамшыларды суғардық. Себебі тазалық болсын, ары-бері жүргенге жеңіл болсын деп, әйтпесе бұл ауданда өзі су жеткілікті. Арықпен суғаруға да болады. Енді тамшыларды суғарғанның бір жақсы жері суды шайып кетпейді. Топырақты, негізгі топырақты арықпен су жүрген кезде шайып кетеді. А бұл жерде ондай емес. Әлемде алма ағашының 36 түрі бар, ал елімізде жаздық, күздік, қыстық сорттарынан 3 түрі кездеседі. Жеміс құрамында 88% су, 8% қант бар. Мамандар алма ағашын бір жыл көшетінен бастап отырғызса, мол өнім береді дейді. Қазір Гүзел Қолжабаева Алматы телекоммуникация және машина жасау колледжінің қызметкерлеріне көшет отырғызу, ағаш бұталарын кесу, түрлі зиянкестерден қорғау жөнінде шағын шеберлік сағатын өткізіп жатыр. Бүгінгі күннің өзінде біз әріптестерімізбен келіп, жеміс ағаштарын қалай кесу керек, оларды көгалдандыру барысында қандай шараларды атқару керек, олардың өлшем бірліктері қалай болу керек, соныменен танысып отырмыз. Оның сыртында біздің білім алушыларымыз тіпті Гүлістан аймағына келіп, жай ғана осы экотуризмменен танысу арқылы да өздерінің табиғатқа деген сүйіспеншілігін және көгалдандыру бағытындағы мәдениетін арттырып отқан жайы бар. Гүзел Құлжабаева алша жемісінің жапондық сортын елімізде алғаш рет екті. Маман көшеттерді белгілі агроном Қаһарман Ахметовтен алған. Бүгін Гүзел апаның тағы да ашқан жақсы бір жаңалығы, бұл қараөріктің бір түрі, бірақ бұл жапондық сорт екен. Қазақстанда бұндай сорт қазіргі таңда жоқ. Арнайы осы көгалдандырумен айланысатын кісіден арнайы алғызған екен. Біздің бақытымызға бүгін сол 9 ағашты отырғызу бұйырып тұр. Бұл ағаштар Жапон жерінен алып келінген қараөріктің өзгеше бір түрі. Қазақта 100 жылдығын ойлаған ағаш екеді деген тәмсіл бар. Жыл сайын республика көлемінде ағаш отырғызылады. Биыл бұл шара ерте көктемде жүзеге асты. Биыл Алматы облыстарында, аудандарда, саябақтарда 8000 түп тал егілді. Бүкіл жұртшылықтың, халықтың назарын бұқаралық ақпарат құралдары, бизнес өкілдері бар, жастардың, волонтерлардың, экологтардың, жалпы халықтың назарын қоршаған орта табиғат жағдайына назарын бөлу. Экологиялық проблемалар қазір күннен күнге шиеленісуде. Соған байланысты Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың 19-шы жылғы және 20-шы жылдардағы жолдауы негізінде таза Қазақстан, жасыл Қазақстан, менің жасыл ағашым, менің ағашым, мөлдір, бұлақ және де басқа өте керемет бағдарламалар аясында жүріп жатыр. Биылғы отырғызылған жас көшеттер көктемгі жазғы жауын шашының әсерімен күзде тамырланып қатайып үлгермек, ал жеміс ағаштары келер жылы жемісін береді. Қымбатты көрермен, бүгінгі тақырыбымыз қарыз бен парыз, қарызды қайтару парыз ба? Әлеуметтік желілерге, WhatsApp-қа бізге көп-көп хаттар келіп түсуде, соларды оқиық, я, Шырхан? Әрине оқиық. Және былай жазыпты, Жазира Алмасбаева, біздің тұрақты көрермендеріміздің бірі, адам қарыз алмауға тырысу керек, алса қайтаруға асығу керек, менің ойым. Мейлі парыз болсын, болмасын, деп жазыпты. Өзі толықтай қосыласың ба? Қосылуға болады, бірақ қосылмайтында жерде. Бірақ әркімнің өзінің енді бір ішкі ой болады ғой. Әрине, әрине, әркімнің өз ойын білдіруге ерікті. Жекемізден бір хатты оқиын, е? Бота Чайбекова жазыпты. Чайбекова Бота, сәлеметсіздерме, қайырлы таң, қайырлы таң, Бота. Қарызды қайтару керек, ол бірінші орында. Ал қарыз беруге келер болса, қарыз берер кезде ойланып кейін қайтара алмай қалса, ештеңе емес деп қоя салатындай сомада берсең болады деп ойлаймын. Толықтай келсем. Менің ойымша, егер сен біреуге қарызға ақша беретін болсаң, сол ақшаны сыйлағандай беруің керек. Яғни қайтарады, сол ақша қайтып келеді деп жоспар құрудың қажеті жоқ сол ақшаға. Сонда өзіңе де жеңіл болады. Менің біздің тұрақты бір көрермендеріміз жазыпты. Зарнигор Раймова. Менің бір танысым қарыз алды осыдан 2 жыл бұрын.
Әнім не деп бермей жүрді, сосын айттым, бермей қой балаларыңа берген подарқан болсын, разымын деп, сонымен қарызымды кештім, Алла разы болсын дейді. Керемет, е? Негізі адамды түсіну ол ең бірінші адамгершілігі. Түсіну, я. Тағы бар ма? Я, бар. Одан кейін. Кәніке көрейік. Кенже Ерке жазыпты. Сіздердің хабарламаларыңыз күшті екен, бірінші рет көріп отырмын, еркін жүргізесіздер, и прямойға кіргендеріңіз вообще вау. Рахмет. Сәттілік, жұмыстарыңызға үлкен рахмет, айтасыз ба сол жердегі барлық адамға. Құрмет қызметкерлер, біздің эфирдегі тікелей көрермендеріміз сіздерге сәлем жолдап жатыр. Қолдарыңызды көтеріп қойсаңыздар. Рахмет, рахмет. Тағы бар ма? WhatsApp-қа келіп түскен хаттар бар. Оқиын ба? Қазір мен бір. Жарайды, жарайды, жарайды. Негізі қарыз бар ғой, Оляжан? Иә. Yeah. Адамның жолын байлайды. Ол рас, қарыз ол ауыр жүк. Қарыздар болып жүрген ешкімге ұнамайды. Ол қарыздар болып жүрген адам күндіз күлкісінен айырылады, түнде ұйқысынан айырылады, қиналып жүреді, жүрегі ауырады, жан тыныштығынан айырылады, мазасыз болып кетеді. Ол, білмеймін, енді қарыздар болып жүрген өте жаман нәрсе. Енді Оля ханым. Ау. Оля ханым деп бірінші рет айтып отырмын, байлаған шығарсың. Оля жан қайда кетті? Оля жан, енді негіз бар ғой, сен менің әріптесімсің, және болашақ балаларымның анасысың. Мен сені үлгі тұтам. Біздің тікелей эфирге жазған көрермендердің пікірін оқыдық. Енді WhatsApp желісіне қандай пікірлер келіп жатыр? Мен мынандай хаттар келіп түсті. Қайырлы таң баршаға. Күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Келе жатқан ораза қабыл болсын, бірге болсын. Баршаңызға ниеттеріңіз қабыл болсын деп тілеймін. Рахмет. Сіздерге Алла күш қуат берсін. Дендеріңіз сау болсын. Жүргізушілерге өте көңілді. Біздің көңілімізді көтеріп тастайсыздар. Сіздерге рахмет. Халқымыз аман болсын. Шардарадан жарқынай апайларың. Жарқынай апай көп, рахмет. Оляжан, сөзің аузында. Тақ қаттар бар. Қазір оқисың, қазір оқисың, оған уақыт бар, үлгереміз. Дегенмен де біздің тұрақты көрермендерімізге керемет, сюжетіміз бар, парыз туралы. Қадырмен көрмен, парыз туралы сюжет көріңіздер, сізге бізге керегі болып қалар. Қоғамда түрлі мамандық бар, бірақ ең маңызды мамандық – адамдық. Пендешілігінен парасаты биік тұратын қоғамда береке болады. Кішкентайынан әкесінің сенімін, анасының ақ сүтін ақтауды парыз санаған салтанат, тігінші мамандығын егеру арқылы табыс тауып ата-анасына көмектесуді көздеген. Мен өзім ата-анама көмектесетіндей, қол үшін беретіндей бір мамандық иесі болу керек екенімді түсіндім. Және оны іштей сезіп жүрдім. Осы ойымды ата-анама айтқанынан ата-анам мені қолдап, өзімнің қабілетім бар екенімді де біліп, осы мамандыққа түсірген болатын. Ата-анам менің әр жетістігіме қуана білетін, ең кішкентай жетістігімнің өзін мерекеге айналдырып жіберетін. Мен өзімнің ата-анама алғысым шексіз, және де олардың алдында менің өтелмеген әлі де көп парызым бар деп ойлаймын. Ата-ана алдындағы перзенттік парызы өтелмесі анық, дегенмен ниет көп тілекке жеткізеді. Аружан есімді ару, арманындағы мамандықты отандық сән әлемінде қолтаңбасын қалыптастыру үшін ата-анасы мен ұстаздарының сенімін ақтау үшін таңдапты. Менің арманым кейін өз ата-анамның үмітін ақтап, өз ательемді ашу болатын. Ал Сәбиттің тігінші мамандығын таңдауына әкесі себепші болған. Қарындас екеуі болашақта бір ұжымда үлгілі қызмет атқару үшін осы салаға бірге қадам басыпты. Қазір ол пальто тігіп жатыр, жазда диплом қорғап, дипломдық жұмысын анасына тарту етпек. Бұл менің тігіп атқан пальтом, сізге қазір көрсетейін қандай жерлер қалғанын. Ең главный жерлері енді жеңімен, мына жең қондыру керек, және етегін тіксек, түймелен ұрсақ, сонымен бітеді бұл жұмыс. Шәкірттердің тіккен жұмыстары қазір шетел асып жатқан көрінеді. Ұстаздар үлкен мақтанышпен осы жаңалықты жеткізді. Енді Қазақстанда өндірілген киімдер Түркия нарығында. Бұны біздің ұстаздардың еңбегі деп білеміз. Біздің болашағымызда дананы да, ғалымды да, болашақ егіншіні де осы ұстаздар тәрбиелеп, оқытып шығарады. Сол себептен біз ата-аналармен бірге тәлімді де тәрбиелі, өнегелі ұрпақ дайындау үшін біздің ата-аналармен ұстаздардың парызы да алдындағы қарызы деп те санаймын. Парыз деген үлкендердің кішілерге артқан үміті, ал қарыз кішілердің үлкендерге құрметі. We'll be right back.
Қайырлы таң, қайырлы таң, қымбатты достар. Бірден хаттардан бастайық, өйткені хаттар өте көп. WhatsApp-қа бізге мынандай хаттар келіп түсті. Қайырлы таң, Хабар телеарнасы. Бүгінгі 12 сәуір ғарышкерлер күні құтты болсын. Құтты болсын мереке. Осы мерекемен қатар келіп отыр. Аяулы анам, Набат Қалматай қызын туған күнімен шын жүректен құттықтаймын. Деніне саулық. Ауырмай, аман есен ортамызда жүре беруіне шын жүректен тілектеспін. Ұлы Досхан, Шым қаладан. Ал Ники, Шымқалада тұратын Абат Қалматай қызын бізде туған күнімен құттықтаймыз. Тағы да мынандай хат бар. Құрметті таң хабар, сіздерді ораза айт мерекесімен құттықтаймын. Сізге мерейлі мерекеде деніңізге саулық, отбасыларыңызға бақыт, жұмыстарыңызға береке тілеймін. Петропавл қаласынан Дәурен Елкенов. Рахмет, Петропавл қаласы, Дәурен мырза. Құрметті Дәурен мырза, ораза айт емес, Рамазан айы. Рамазан айы, Рамазан айы. Және Олежан, ау. Біздің жекемізге жазып жатқан тұрақты көрермендеріміз бар екен. Тамаша, бір шолу өтейін. Сәлеметсіздер ме, қайырлы таң. Гүлден Бота Чайбекова жазыпты. Бота Чайбекова, қайырлы таң, күніңіз сәтті өтсін. Қарызды қайтару керек, ол бірінші орында. Ал қарыз беруге келер болса, қарыз берер кезде ойланып, кейін қайтара алмай қалса, ештеңе емес деп қоя салатындай сомада берсең болады деп ойлаймын. Яғни аз мөлшерде, яғни өзің қиналып қалмайтындай. Я ертен қайтаруға оңай болатында, я. Сәлем, қалайсыздар, парыз, адамгершілік жақсы болды. Қарыз ол адам қиналған кезде берілетін ақша десе де болады, дейді. Яғни бұл ең бірінші адамгершілік деп тұрға енді біздің тұрақты көрмендеріміз. Әрмен қарай жалғастырайық, Мәншік жазыпты. Сәлеметсіз бе, әрине қарызды алған соң қайтару керек, дейді. Нұржан Сүлейменова. Өте керемет, бәрі тамаша деп, өзінің қысқа нұсқа ойын білдірді. Рахмет, достар. Біздің тікелей эфиріміз Инстаграмда бағана үзіліп қалды. Біз қайтадан кірдік, сондықтан қадірлі көрермен қауым таңғы хабардың парақшасында жүріп жатқан эфирге қосылып, қарыз бен парызға қатысты өз ойларыңызды жазыңыздар. Біздің ең үздік пікір үшін осындай тамаша сыйлығымыздың бар екенін ұмытпаңыздар. Сондықтан, достар, пікірлеріңізді күтеміз. Белсенді болайық, қатысайық. Қадірменді көрермендер, тағы да қайталап өтеміз. Таңғы хабарға енді ғана қосылған көрермендер болса, таң қайырлы болсын. Ең қызықты деген пікірлеріңізді біз эфир барысында оқитын боламыз. Және де ең қызықты біздің тұрақты көрермендеріміз болса, алдағы уақытта таң хабар бағдарламасына қонаққа шақырамыз. Қандай күшті? Дүкен құрамыз. Біз үшін де ол ерекше бір жағдай болайын деп тұр. Олежан, жалпы енді сен өзің атана алдындағы парызың қандай өзіңнің? Атанам алдындағы парызым, біріншіден ол кісілерін үмітінақтау, ұятқа қалдырмау, жақсы қыз болу, және де оларға көмектесу. Сенің ше? Болма? Енді сен өзіңдікін айтып көр, одан кейін толықтырат сетін шығармын? Менің ойымша, ең бірінші атананың разы болуы керек. Яғни бізді анамыз 9 ай, 9 күнде толғатып, құрсағында көтеріп, өмірге алып келіп, одан кейін бізді бағып, қағып, үлкен өмірге қанаттандырып, себеп шығайынды, бастаушы себеп шығайынды. Ол бәрі біледі, ой енді, ол рас. Енді ол деген ең бірінші атанамыздың осы разылығын алуы. Одан кейін бәрі алдағы уақытта бола жатады. Ең бірінші атанамыз разы болса, бәрі болады менше. Я, ол рас, келсен, ол да дұрыс. Құрметті қадірменді көрермендер, атанамызды тірісінде бағылап өтейік. Я, солай ғой. Я, ол біздің парызымыз. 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 Яғни біз атанамызға парызбыз, және де қарызбыз. Бізді үлкен өмірге қанаттандырды. Шырхан үшін қарыз бен парыз ұқсайтын нәрселер. Мен үшін... Енді, менің ойымша қадірменді көрермендер. Екі түрлі дүние. Я, бұл парыз қарыз, қарыз бұл парыз ғой енді. Мен айтынғы, мысалы, орыс тілінде, достар, қарыз бен парыз болып бөлінбейді. Орыс тілінде қарыз деген жалғыз ғана сөз бар. Ал қазақ халқының қарыз бен парызды екі түрлі ұғым ретінде қарастыруы тегін емес, бекер емес. Өйткені дана халық ертеден осы екі ұғымның айырмасы бар екен білген. Өйткені қарыз адамды жан тыныштығынан айырады. Ал парыз ол адамды адам етеді. Парызын орындау арқылы адам рух биігіне көтеріледі. Осын бәрін қайдан білесің сен, ойлап? Білемін ғой енді. Мен жалпы өмірде көп оқитын, көп ойлап жүретін адаммын. Мысалы, мен саған сұрақ қойдым, осын бәрін қайдан білесің дегенде. Шырқан саған қарап шабыталым демей, бір ауыз сөзбен айтпайсың мен. Енді осы білген барлығы ол сенен емес қой. Жарайды, қадірменді көрермен, бағдарламамыз әрмен қарай жалғастырамыз. Қазір бірер минуттан кейін таң хабар бағдарламасында керемет эстрада жұлдыздары
Вау, кем? Айпай, ахой, қызық болсын, қызық болсын. Бірақ күшті болайын деп тұр, сонтан арнамыздан алыстамаңыздар. Қадырмет көрмендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Қазір бірер минуттан кейін біздің бағдарламада эстрада жұлдыздары қонақта болады. Ал қазір бейне баянға сюжет, бейне сюжетке назар аударайық. Отандық шоу-бизнесте қандай оқиғалар болып жатыр екен? Көрейік, достар, көрейік. Танымал опера әншісі Майра Мухаметқызы үздік опера әншісі атты марапатты жеңіп алды. Байқау Мәскеуде өтті. Үлкен театр төрінде өткен «Браво» халықаралық кәсіби музыка байқауынан үздік опера әншісі атты сыйлықты жеңіп алған әншінің қуанышында шек жоқ. Ол еңбегінің шетелде бағаланып жатқанына марқайып қалды. Танымал әнші Мадина Садуақасованың жаңа образы елге жақпай қалды. Жақында ол желіде белсенділігін арттырып, көпшілікке жаңа суреттерін жариялады. Алайда бұл жолғы ерекше шаш үлгісімен келбеті оқырмандарының көңілінен шықпай қалыпты. Бұны түсінген шоу-бизнес өкілі мынандай жазба қалдырды. Өте қатты өзгереді сырт келбетім, кину стилім, шаш үлгісі. Көбінесе кездестірген адамдар мені бірден тани қоймайды. Мүмкін әртіс болғандықтан солай. Әлде ішкі жан дүнием өзгерістерді қалап тұратына білмеймін. Бірақ қанша образ өзгертсем де, түрлі стилистермен жұмыс жасасам да, адамдардың есінде тек сол кекілді Мадина тұрады. Не де болса тағы өзгердім. Бісмілла, біздер келдік, ай-хай-ахау. Шырқат қалды. Таныстарым жұмыс сұрап келеді. Қабылдамасам, ренжіп кетеді. Дәл осылай деген ақын Ринат Сайтов өзін айыптайтындардың көп екенін айтады. Жақында ол Алатау дәстүрлі өнер театрына басшы болып тағайындалған болатын. Таңғы хабар бағдарламасы енді ғана қосылған көрермендер болса, таң қайырлы болсын. Біз қонақты шақыруға дайынбыз. Дайынбыз ғой. Не болды? Ойлажан, неге осы мен шабытымды бұзасың осы? Сен бағана өзің айтты ғой, созба, созба, қат оқыма, ананы жасама, мынаны айтпа, бірден қонақты шақырамыз деп. Енді не болды? Отағасын сыйлағаның, отағасын сыйлап тұрған түрімнен сенің. Қадірмет көрермендер, бізде жарнама. Тамаша, Оляжан, білесің бе, біздің бағдарламада қонақ шақыруға дайынсың ба? Қазір мен алашымды лақтырам, қонақтарым шақырам, келесің бе? 85 қара дайынсыздар ма? Олай болса, қазақ эстрадасының кермет рухты тобы Алашылы! Бәрі қуанып жатыр, ұрра, қандай көңілді, Алашұлы, супер. Керемет қуанып сыйладыңыздар. Отырыңыздар. Шайғасыңыздар. Бағдарламамызды қош келдіңіздер. Қош көрдіңіз. Оляжан, негіз бар ғой? Бүгін таң хабар бағдарламыз. Қош келдіңіздер тағы да. Негізі Алашұлы деп шақырғанда ең бірінші бір рухтаны бір сальто айналып дегендей бір сіздердің бір шоу. Микрофон тұр мына жерде. А, сондай ғой. Екі шықты бар, не бар. Сосын Шерханның алдында сальто жасаған келмейді екен.
Шерхан алдында ұйықтағым келді. Қайырлы таң баршаларыңызға, өте көңілді. Бір ерекше форматта өзгеріс, бір ерекше дем, ерекше леп сезініп тұр. Сол себепті де екеуіңізге шапала құруға тура келді. Рахмет, сіздерге. Келгендеріңізге рахмет. Бізде жаңа формат, барлығы емін-еркін, ешқандай шектеу жоқ. Сондықтан бүгінгі әңгімеден бізде, көрермен де, сіздер де ерекше әсер алып қайтатын шығарсыздар. Я, ну что, дорогие дамы, господа, уважаемые посетители. Қызылорда, қызылорда. Марта Бекежан, есіңе ал, есіңе ал. Ал, жақсы, жақсы, жақсы. Сұрақ, біз қай камераға жұмыс жасауымыз керек өзі? Мына камераға ма, жоқ әлде ана камералар? Мына камераға, мына камераға, мына камераға. Барлығы, барлығы. Қазір карантин. Карантин. Бір кездері ұшқын кетті. Төртінші адам қайда деп жазып жатыр. Әзімбек кетті. Берік келді. Сіз театрдасыз. Театрда екі ерзат пен Берік театрда болды. Қазір карантин не өзгерді өзі осы? Енді өзіңіз театрда екі інілеріңізді, бауырларыңызды театрдан шығарып алып, өзіңіз театрға кіріп кеткен қалай негізі? Негізі мойындайсың ба? Айта алмай жүрген нем десе? Бұл кісі шығарған жоқ қой театрдан өзіңіз шығарып. Жоқ, өздеріңізде, бірақ енді... Астанада болды ғой біздің театр. Басқа қалада болды. Басқа қалада болды. Бірақ театрға қатысты біраз проекттер бар, жобалар бар, бұйырса жігіттеріне істейтін жоспарлар бар біраз. Қандай үлкен жоспар? Ол жаңа театрға қатысты, өзіміздің әншілігімізді және актерлығымызды ұштастыра отырып істейтін біраз жобалар бар, бұйырса ойда жүрген. Ол дайын нәрсе емес, яғни өздеріңіздің жасап жатқан дүниелеріңіз? Иә, процесте ғой әлі. Сізден істерде барлығы. Карантиннің алдында негізі керемет жоспарлар болған бізде, кәдімгідей. Бәріміздікі де сол ғой енді. Елде болмаған бір концерт жасаймыз деп. Астана қаласының мәдениет басқармасымен кездесіп, жоспарлап, планын сызып, былай болады, былай болады деп, барлығын дайындалып, бүйтіп отырған кезде. Та-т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 а
Енді жалпы үшеуіңіз енді театральный факультетті бітірдіңіздер, е? Театр өнер факультетін бітірдіңіз. Сіз қазақша или орысша сөйлейсіз? Мен оған бәрібір деп отырмын. Енді бізде еркін форматта. Иә. Актерлық немесе әншілік? Қайсын таңдайтын едіңіздер? Қайсысы бірінші орында сіздер үшін? Өнер. Сонда сіз өнерді мамандықтарға бөлмейсіз бе? Өнер артист деген негізі осы сұраққа Айгүл Иманбаева әпкеміздің керемет жауабы бар. Мен артистпін дейді да өзім. Артист деген сөздің ішінен бәрі сияды негізінде. Барлығы сияды. Ол артист, ол ән айтады, би билейді, ойын айтады, актерлығы бар, жан-жақты болады. Мынандай бар ғой, екі кеменің басын ұстаған суға кетеді. Сол бірақ актерлерге қатысты емес деп ойлаймын, өйткені бізде кәсіби түрде. Махаббатқа қатысты. Актерлерге қатысты. Көрдің ба шатқан? Сондықтан сен студияға келген қонақтарға, қыздарға көп қырындама. Иә, сен. Әйтпесе екі кеменің басын ұстаған. Кешіріңіздер, аға. Ойлажан, негіз бар ғой, бүгін сен алашұлы тобы келіп, рухтанып отырған сияқтысың, меніңше. Мен жалпы үнемі таңғы хабарға келген кезде рухтанып отырамын. Енді алашұлы келгеннен кейін әрине, өйткені алашұлы сондай бір патриоттық әндерді орындайды. Ән айтпай кірсе де біздің студиямызға сондай әсер етіп отыр. Енді бүгін сіздерге патриоттық емес, керісінше осы таңғы хабарға сай өте көңілді ән алып келдік, көңіл күйде отырмыз. Оны енді тыңдайтын уақыт алда. Енді карантинге байланысты енді қазір енді көп әншілеріміз енді кішкене хайптың жолымен кетіп қалды. Сіздер де бір карантиннен шығып, бір керемет бір тағы да бір жаңа форматта бір жаңаша ән болып бір ойларыңызда негізі жоспарларыңыз бар ма? Біраз жоспар бар, бұйырса. Барлығын күтіп отырмыз, дайындап жаңағы пачкасымен әндеріміз дайын тұр, кезек-кезегімен өзінің кезегін күтіп тұрған. Бірақ оны қазір шығарғаннан пайда жоқ, өйткені карантиннің кезі оны дарлығы бітіп, концерттерге рұқсат беріле бастаған кезде шығарып, тың ойлар бар, бір ерекше идеялар. Және де көптен бері шырқалмаған көне ән бар бір екі, соларды жаңғыртамыз деген. Біраз жоспарларымыз бар енді, бұйырса сол өзінің кезегін күтіп, мынау бір бәйгеге шабайын деп отырған ат сияқты өз кезегін күтіп тұрған жайы бар. Тамаша, тамаша. Қазір енді өздеріңіз де білетін шығарсыздар, әншілердің көбісі өздерінің әндерін TikTok арқылы жарнамалап жатады. Яғни TikTok ол әндерді танымал етудің оңай жолы болып кетті қазіргі кезде. Сіздердікі қалай енді TikTok қолға алынған ба? Сол жерге әндеріңізді саласыздар ма? TikTok түсіресіздер ме? Өте дұрыс айтасыз, сөзін толықтырып өтейін. Негізі қазір көп әншілеріміз TikTok арқылы танымал болып кетті ғой. Соған байланысты бір әндеріңізді TikTok бағдарламасына несіне салып, жаңағы, не болмаса, сіздердің әндеріңізге TikTok түсіріп жүргендерді бақылайсыздар ма?
іздеу салып? Енді осы жағынан біздің менеджерлер алашыл тобының ұсынды TikTok-қа қалай қарайсыздар, осында бір-екі TikTok түсірсек деген сияқты. Біздің енді негізгі мамандығымыз бар ғой, актер деген. Сосын жаңағы театрда істейміз, Ғабит Мүсірепов академиялық театрында мысалы. Сол тұрғыдан алған кезде кішкене, қалай айтсам болады, кішкене былай, кішкене жеңілдеу сияқты. Өйткені бұл... Бірақ бізде Бека түсіреді TikTok. Өйткені анау не ғой? Жағады. Беканың көп берсе күтем деп. Беканың болашағы. Болашағы зор. Бека TikTok жеңіл деп айтылған кезде ұялып қалған сияқты. Жаңағы бізде ұстаздарымыз анандай үйретті де, әлі қалай айтса болады, өнерді кәдімгідей сахнаны қадірлеу, қастерлеу, оның шаңына аунап кәдімгідей анау үлкен еңбекпен келетін дүние қылып түсіндірді де, сол жағынан кішкене біз басқаша енді көзқарасымыз. Әзірге TikTok-қа жұмыс жасайтын ондай жоспар жоқ. Біздің үлкен жоспарларымыз сол үлкен концерттерге бағытталған. Енді қазір енді сіздер 10 жыл болдыңыздар, иә? 12 жыл болды. Кеше 22 наурызда Алашұлы тобының құрылғанына 12 жыл болды. Тамаша, құтты болсын. Менің келгенім 3 жыл болды. Менің келгенім 2 жыл болды, оның үстіне 1 жылым карантинмен өтті. Енді былай ғой енді. Жалпы Алашұлы дегенде тыңдарманның ойына ең бірінші не келеді өзі? Алашұлы топ дегенде. Мен тыңдарман ретінде айттым ғой бағана, патриоттық ән деп. Бірден сондай ой келеді шынымен де. Бірден сондай ой келеді. Барлығы анандай немен жаңағы барлығы былай қабылдап қалады да, осы хабар арнасында жұлдыз жекпе-жек бағдарламасы болды ғой. Сол жерге топпен биыл қатысқан кезде енді жан жақты қырымыздан көрсетуге тырыстық. Сол кезде орысшада ән айтқан кезіміз болды, 101 тобымен стадионмен шыққан кезде. Сол кезде біраз адам таң қалып қалды да, негізінде біздің де жан жақтылығымыз бар. Біз де жаңағы актер болғандықтан енді біз тек қана бір серьезный рөлдерді ойнай бермейміз ғой. Жаңағы комедиясы бар, басқасы бар, кез келгенде дайын болуымыз тиіс. Шегі жоқ деп. Әртіс қой енді, әртіс, артистер. Жалпы ізденісте. Енді бер, астана мюзикл театрынан шығып кеттің. Ол жақта топқа кірдің, карантин, жалпы өкініш жоқ па бір жүрегіңде? Жоқ, қандай өкініш? Айта алмай жүрсең, осы жерде айтып ал. Осы жерде айтып ал. Айтып кетсең, өздері сөйлесіп тұр қой. Жоқ, қандай өкініш жоқ. Аллаға шүкір, қазір барлығы жақсы. Үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Алла қаласа, өздеріңізге керемет әндеріміз, жоспарда бейнеклип бар. Мм, TikTok-тарымызды ұсынамын. Күтіңіздер, өзімнің тарапымнан ба? Өзімнің тарапымнан келе TikTok-тар бар. Сол алда үлкен жұмыстар күтіп тұр, Құдай қаласа. Осы өкініш жоқ деп тұр. Өкініш жоқ, ешқандай өкініш жоқ. Осы біздің оқырман жалықпайды осындай пікір жазудан, фонограмма мен айта береді бәрі дейді. Жоқ, жоқ, Алашұлы айтпайды. Алашұлы айтпайды. Жоқ, кейде айтуға тура келетін кездер болады. Иә, ол енді бағдарламаға техникалық талаптар сондай болғаннан кейін әрине фонограммамен айтады. Ал негізінде Алашұлының екі үлкен концерті, енді гастрольдік сапарлар біраз болды, бірақ Алматы қаласында және Астана қаласында жеке концертіміз өткен кезде 100% жанды дауыста болды. Сол себепті мынандай бэндтарды көрген кезде, жанды дауыста ойнайтын музыканттарды көрген кезде кәдімгі ерекше құрмет танып, ерекше бір ләззат алатын сәттер сол кезде, сондай кезде болады. Тамаша. Енді құрметті Алашұлы, бүгінгі біздің бағдарламада жалпы сауалнама қарыз бен парыз. Біздің көрермендерге, қазақ еліне негізі қарызсыздар ба? Қарызсыздар ба деп. Енді қарыз бен парыздың айырмашылығы бар ғой. Қарыз деген ол біреуден бірдеңені алып, соны қайтаруға мәжбүр болуың, міндеттелуің. Ал парыз деген анау шәкәрімім атамыз айтады, адамдық борышың, еліңе қызмет қыл, еңбектен деп. Сол айтқандай, парыз деген ол басқа нәрсе. Мысалға, парыз деген өте көп, жаңағы мұсылмандық 5 парызымыз бар, одан бөлік, мысалға, атанамыз алдында парыз, отанның алдындағы борышың, мысалға, әскерге бару, я болмаса, еліңе қызмет жасау, патриот ретінде еліңе пайдасы тиетін тірліктермен айналысу. Ал қарыз деген ол мынандай ақша тұрғысынан болады, болмаса басқа да қарыздар болады. Мысалы мынандай қарыздар болады. Мен де айтып отырғаным сол ғой, Шарханға эфирдің басынан бастап қарыз ол ақшамен байланысты нәрсе, ол материалдық нәрсе. Мысалға мынандай болады екен де, мынандай қарыздың түрі болады екен. Мысалға сен біреуге қол жұмсап қойдың, демек ол сен одан бір удар қарызсың да. Мысалға Шерхан екеуінің старшагы. Қызарды. Шерханды қызартты қалды десе. Мысалға мынандай нелер бар. Бізден бір курс жоғарырақ қой. Қызартайық, қызартайық. Әйтпесе ол не, мен ұялдым, қызарта береді. Әйтпесе көгере береді десе. Мысалға мынандай бар екен. Мен сіздерге айтайын. Тарихқа үңілсек, жаңағы шетелдің киноларын көреміз ғой, Европаның батыстың киноларын. Түрме болған баяғыда, мысалға біздің қазақтың даласында кеше мына орыстармен сабақтастығымыз болғанға дейін, жаңағы орыс империясымен, Ресей империясымен, оған дейін түрме болмаған бізде.
ойлаңыздаршы, абақты, зындан деген дүние болмаған. Бізде бір ғана ұғым болған, ол жаңағы парызың ғой, алажып деген нәрсе. Баланың тұсауын кескенде ешкімнің алажыбын ақтама дейді. Мысалға, мен мына нәрсені естіп таң қалдым. Баяғы аталарымыз, мысалға, алса, құдасына қонаққа кететін болса, бір жаққа кету керек болса, мысалға, үйдігі есігіне бүйтіп алажып байлайды екен де кете береді екен. Яғни ішінде бүкіл дүние мүлкі қалды. Қазіргідей жаңа камера, бүкіл сигнализация ештеңе жоқ. Сөйтіп есікке алажыпты байлайды екен де жүре береді екен. Оны өтіп бара жатқан адам есікке алажыпты көрді ме? Бітті, одан аттамау керек деген сөз. Яғни ол да үлкен парыз, ол үлкен ардың алдындағы борыш деп ойлаймын. Сол себепті де біз ол өзіміздің кішкене ұлттық құндылықтарымызға салсақ, анау тарихымызға, өзіміздің тегімізге, тамырымызға қарай салсақ, негізі талай нәрсені ұғынатынымыз сөзсіз, Шерхан. Алажыппен үйіңді байлап кетіп қалған жоқ. Жалпы осы кезде ұрықталып алажып қалған. Келсе үйіңде түк жоқ па? Жатқасың ба? Бұрын иә, өмір басқа болған. Есіктерін де ашып қалдырған жолаушы, кеш келген жолаушы сенің үйіне қонып кетуші еді, жолдан шаршап келе жатсын. Заман басқа болған, адам басқа болған, қазір бәрі өзгерді. Мақсатын ойын білдік, жалпы ерзат пен берік, жалпы енді парызды өте алмасақ бұл енді қалай? Қарыз болып қаламыз ба сонда? Бекен, не дейсің? Қарыз болып... Жоқ, айта бер, ұялма. Жоқ, деп саналады, негізі. Мен өз қарызым бар еді, бастап кетсе. Үлкен бірі ол ата-анамыздың алдында парызымыз. Жаңағы осы жасап жатқан істеріміз, жақсы істеріміз, жетіп жатқан үлкен жетістіктеріміз ол кісілер үшін үлкен қуаныш деп ойлаймын. Сол ерекесіз. Бізде ата-анамыздың алдындағы парызымыз бар, достардың алдындағы біздің парызымыз бар, өзіміздің әйеліміздің алдындағы парызымыз бар. Мысалы, негізі үйленбеген. Оның алдындағы парыз қандай парыз? Ол парыздар көп. Ол парыздар мен әлі білмеймін. Білмеймін жоқпын ол. Толқы полкасымен тұрды дейді. Оны Шерхан жақсы біледі. Шерхан қайта білмейді. Шерхан керемет біледі. Мен негізі былай деген екен, ол кезінде тоже бір досымыздың әңгімесі бар болатын. Сол бір иманды бір жігіт, бәріміз бір жерде отырып сөйлесіп отырғанбыз. Сол кезде анаған жақсылық жасадым, мынаған жақсылық жасадым, бүйттім, бүйттім. Мә, ешқандай қайтарым жоқ қой менде, бірдеңе, бірдеңе деп отырды. Сол кезде дос балам айтады, е, сенің ана негізі саудагердің қарызы емес, бұл адамдық парызың екен ғой, жасап отқан. Ол үшін не қылып сен жақсылық сұрап отырсың біреуден? Қарыз бен парызды ұмытпау керек та. Негізі иә, жақсылық жасасаң оны ішкі есепсіз жасау керек. Иә, сол. Жақсылық жасаған адамға сол жақсылық мың есе артық болып қайтып келеді. Қысқа нұсқа жауап берсеңіздер. Осы жалпы көп сөйлейді екенсің. Әкем түсінікті. Сіздер өнер жолына қарыз алып келген жоқсыздар ма? Негізі қысқа нұсқа жауап берсе. Қарыз алып келген жоқсыздар ма деген қалай? Қарызбен. Мен тегін келдім. Мен кәсіпке өттім, мен білмеймін ол деген. Жақсы, енді бүгінгі біздің бағдарлама, таң хабар бағдарламасы өздеріңіздің жүрек алды лебіздеріңізді, бір таңғы рухтарыңызды, тілектеріңізді білдірсеңіздер. Барша қазақ еліне қайырлы таң дейміз. Әрбір қазақ отбасына амандық, тек қана қуаныш, береке бірлік. Дәл осы күні армандаған армандарыңыз орындалсын. 12 сәуір күні. Дәл осы күні армандаған армандарыңыз орындалсын. Ертең күні емес. Екі жас бақытты болсын деп ше кәдімгідей. Дәл осы күні ауырып жүрген, ауырып сырқаттанып жүрген адамдар өздерінің ауруларынан жазылсын. Тек қана қазақ еліне бақыт тілейміз. Керемет. Бүгін енді бүкіл әлем бойынша керемет мереке. Мерекенің себебі бүгін ғарышкерлер күні. Ғарыш күні, сол себепті де біздің қазақ елінен ең алғаш шыққан, оны біз үлкен мақтанышпен айтамыз. Және де бүгін әрбір атқан таңымыз арайлығы, біздің сол үшін шүкірлік етуіміз керек. Сол себепті де әрбір көрерменге сәттілік, береке тілейміз. Бүгін тақырыпқа сәйкес мен ойлаймын, ұсыныс тастағым келеді. Әр адам, бүкіл адамға бір кішкене қарыз сияқты өмір сүрсе күшті болатын сияқты. Мысалға жымиюмен, басқа жақсы адам болайық, достар. Жақсы адам болайық. Жалпы рахмет, сіздерге де шығармашылық табыс тілейміз. Қадірменді көрермендер, бүгін бізде таң хабар бағдарламасында қазақ эстрадасының жарық жұлдыздарының бірі рухты топ, алашұлы тобы. Рахмет. Бүгінгі сіздерге бағдарламамыз өз мәресін жетті. Келесі күні аман есен қауышқанша күн жақсылығымен келсін. Сау болыңыздар, қадірлі көрермен. Сіздерге шығармашылық табыс тілейміз. Әсем ән, қадірмен көрермендер, бағдарламамызда алашұлы тоба. Қарсы алыңыздар. Көңілге керемет. Келіңіздер. Ортаға, ортаға. Көңіл күй деген ән болмақ.
Алашулы тобы таңғы хабарда. Күндеріңіз жақсы өтсін, достар. Көңіл күйің қалай? Негізі ғалымдарды зерттеу бойынша. Көңілімді көтер, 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 көңілімді